Сәлем, сәлем, достар, қалайсыздар? Қалаулы әңгіменің кезекті саны басталды. Әдеттегідей тізгінде өзім болам, және бүгін Бердақ, өздеріңіз кеше көрген, және енді жадыранына сыйдыртпаған Бердақтың жанында Гүлшат деп айтайын. В смысле сыйдыртпаған? Қазір мен радиода сағат айтып алайын. Қайырлы күн, қайырлы күн, достар. Аруғаламыз Алматыда сағат 4. Қалаулы әңгіме өзінің жұмысын бастайды. 2 сағат көлеміне бірге болыңыздар, қызық алда. Сонымен біздің жұмысымыз басталды. Гүлшат, қош келдің. Көңіл күйің қалай? Сәлем, сәлем бәріңізге. Көңіл күйім керемет. Қош көрдік. Көңіл күйің қалай? Көңіл күйім керемет. Жақсы. Бұрын соңды өзің радиода болып көріп пе едің? Бұрын-соңды болған жоқпын, жалпы радиоға, сұхбатқа да, тек алғашқы тәжірибем деп айтсам да болады. Радиоларды енді, бұрын енді медиа саласында жүргендіктен, радионы өзім білемін, барғанмын, бірақ осылай эфирде сұхбатта бірінші рет отырмын. Бүгін енді сұхбат болмайды, бүгін сен жүргізуші кейпінде боласың. Yeah, өте қуаныштым. Деп айтады, сол үндемей қалма, өз пікіріңді орындығып жеткізіп, тиянақтығып орынды жинақтап, және микрофонға сөйлейсің. Бізде ана телевидение сияқты петличка емес, бетіп бұрылып кет, өзің өзіп сөйлесең. Болды, болды, түсіндім. Және де ұнамаған жеріңді ашық түрде айта берсең болады. Бізде былай айт, былай айт деп айтпаймыз. Өз ойың, өз еркің. Ұрысқың келе ме, ұрыс, боқтағың келе ме, боқта, өз ерік өзіңде. Енді эфирде мәдениетсіздікті мен өзім қолдамайтын жанмын, балағат сөздер айтпаймын, айтқанда емеспін, ал өзімнің ойымды ашық, еркін жеткізе алам әрине. Біз демократиялық мемлекетпіз ғой енді. Әрине, демократиялық сайлы. Ассалау алейкум, ардақ тағайын дейді, өшерде. Ой, бай, сөз бастандым, айта өш. Сәлем, сәлем, Бердақ, қош көрдік. Ертең тағы келсем, ертең тағы келгенде тағы басқа қыз болатын шығар Эльмина, да? Білмеймін, білмеймін, енді саған байланысты бар. Енді я причем кеше мен үндемей отырдым ғой. Кеше жатыраның 1 миллионың бар ма, көрсетші, көрсетші деп. 1 миллионнан кейін қоймай қойдың ғой. Сенде 1 миллион жоқ па? Кеше сондай енді мен де естіп жатырмын болған жайттарды. Бірақ енді жадыра оған байланысты шықпай қалды деп ойлаймын. Ойламаймын, эфирге өзінің денсаулығына байланысты. Ауырып, науқастанып қалып, тезірек жазылып кетсін деп тілейміз. Алла шипасын берсін. Иә. 1 миллион енді ол құпия болсын, менде бар ма, жоқ па? Мен қалтамды санамай қойыңыздар, рахмет. Бар адамдар көрсетеді просто. А, сен көрсетесің ба? Көрсеттің ба? Жоқ, мен мысалы ода тұрған не бар? Менде 1 миллион теңге жоқ қазір. Менде айтайын ба, қанша теңгем бар? 4 мың теңгем бар. 4 мың 200 теңге бар. Міне, бүйтіп көрсетейін ба? Иә, көрсетіп көрсетеміз. Міне, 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 4 мың 200 теңге бар. Тиындар бар сосын. Болды, болды, болды. Ойба, маған қарап тұр. Тиындар бар еш деген қалай. Бердақ. Менде білесің ба, тиыннан қанша? Мынау 400 теңге. Сендер байыңдар. Альбина, сендер байыңдар, сендер байсаңдар қуанам. Зато мен еш ақша сұрамайды. Енді Бердақ сұранысқа ие асаба ғой, сондықтан енді. Мүмкін, мүмкін бар шығар енді. Бердақ, сен кешеге 60 мың теңгенің бір 10 мың теңгесін просто так маған бере салшы енді. Қарашы. 60 мың азайды ғой кеше. Азайды ма? Иә. Эфирден шыққаннан кейін бәрі қарызға сұрайтындар көбейіп кетті. Иә, сенің арқаңда кәдімгі бәрі қарыз береді тұрш, ақша береді тұрш дейді. Ойбай дедім сосын. Бердақ бәріне ақша жоқ деп алдап жүрген ғой, көрдіңіздер ма? Жоқ, енді сөйтсе бәрінен қарызға ақша алып алған дейсің ғой, миллионға жеткізіп, менде миллион бар деп айтып отқан шығар бәлкім. Бәрі де мүмкін ғой, біз білмейміз ғой қайдан келген миллион екенін. Құдай сақтасын. Армысыздар, армысыздар, достар, қалаулы әңгіме өзінің жұмысын бастады. Тізгінде әдеттегідей қыздарыңыз мен Альбина Асхатқызы сағат 6-ға дейін сіздермен біргемін, және де өздеріңіз үйреніп қалғанда эфиріміздің дәстүрі бойынша жалғыз емеспін. Бүгін енді екінші күні жүргізушілік қызметте жүрген Бердақ Бекетов болса, бүгін алғаш рет осы радиода өзінің тіпті тек қана бізде емес, жалпы радио саласындағы алғашқы қадаммен келіп отырған Гүлшат студияда. Қош келдің. Рахмет. Даусын қаттырап шығармасаң. Ма, микрофон малыстыр ғой дейм, иә? Иә, иә, жақындатып. Иә, қош көрдік. Жалпы атмосфера бәрі ұнап жатыр. Бердақтың да атмосферасы әзірше бәрі нормально деп қояйын. Көре жатармыз, алда әлі уақыт бар, қандай атмосферамен шығатынымызды. Жалпы әсер жақсы, керемет. Өзім негізі осы радиода
бір тәжірбен болса екен деп ойлап жүргем негізі. Бірақ осының өзде бір қысқа нұсқа болса да әйтеуір бір қоржынға түсетін тәжірбе деп есептеймін өзім. Әзірше деп айттың ғой, эфирдің соңына дейін ұнамай қалу мүмкін бе сонда? Бәрі де мүмкін ғой. 5 минуттан кейін не болатынын білмейміз ғой. Сондықтан айтып жатқаным ғой. Қазір. Ну ладно, это потом. Бердақтың да бүйтіп айтуында тектен тек емес деп ойлаймын. Енді соған қарағанда екеуің тек қана осы қаланың студиясында ғана емес, өмірде де сөзге келісіңдер ғой, не? Өмірде негізі сөзге келісіп көрген емеспіз. Келіспей ғой. Да бір қатты бір андағы көрген емеспіз. Просто біз ой, просто андайға ойлайтын адамдар. Жаңағындай ғой, ой алмасу дейтін дүние бар ғой. Әркім өзі бар, эмоциональный адамдар бар. Мысалы, мен бір кәдімгідей бір жаныма тиіп кететін дүние айтылып жатса, бір қазаққа кесіретін дүние айтылып жатса, мен кәм эмоциямен айтамын. Сөйлегенде де сондаймын, өмірде де сондаймын, эфир болсын да. Сондай бір ой алмасу кезеңдеріміз болды, бір қатты болған жоқ, ондай да бір екі рет болып қалды. Соның өзінде ойбай, керісіп атыр, ұрсып атыр дейтін әңгімеге айналдырып жіберсең, оны жақсы өзің де түсінесің ғой. Сондай сияқты біз екеуміз бір келіспей қалған кезіміз болған жоқ. Мен не айтам, Гүлшат, иә дейді ғой, короче. Иә деймін. Білмеймін. Ондай кез менде. Гүлшат, иә деп айта алмаймын, менде эфир кезінде пікірталастарымыз болды. Бір қатты есімде қалып қойғаны, сол Бердақтың маған бетпақ деген сөз ғана. Сендей бетпақтарды ешкім алмайды деген сияқты. Сол сөз ғана, ал басқа ешқандай да біз өмірде де, эфирде де бір-біріміздің енді көңілімізге тиіп жатсақ та, бір-бірімізден кейін кешірім сұрап, одан кейін тіл табысып кеткен кездеріміз болды. Бәрекелді, неге мен бұны сұрады дейсіңдер ғой? Өйткені бүгін тағы да бір тақырып сұрағым көтергім келіп отыр, сұрағым да келіп отыр бір жағынан. Сол жақта да пікірлер айтылмайды емес, айтылады. Кеше де осы жақта біз енді миллионер болу үшін диплом қажет пе деген сұрақ қойылған еді. Сол кезде Жадыра мен Бердақтың арасында тіпті бір-бірінің қалтасын санап кеткен кезде де болды да. Сол үшін сұрап алайын дегенім ғой алдын ала. Мүмкін бұрыннан ұрысып келе жатқандарың болса, онда ондай араздаттыратын емес, бір ортақ тақырып қояйын деп. Ал дәл қазір сұрағым келіп отырғаны, әлеуметтік желі арқылы осы ғашық болу мүмкін бе жалпы? Жігіт пен қыздар қазір 21-ші ғасырда жиі танысатын бір құралға айналғандай. Сол дұрыс па? Мен осыған дейін негізі шынымен де дұрыс деп келген, қолдап келген. Әлеуметтік желіде жігіттер жазса, мен жазатынмын. Егер көңілімнен шығып, мен суреттегідей жігіт шығар деген оймен, кейде номерімді берген кездерде болды, оны жасырмаймын. Телефонмен де тілдесіп, видеомен де тілдескен кездерім болды. Бірақ өзіме категорически дейді ғой, өзіме сондай талап қойдым. Әлеуметтік желіде мен таныспаймын, егер біздің ортақ таныстарымыз болып, бір көрініп тұрады ғой, әсіресе Инстаграм желісінде ортақ таныстарымыз болмаса, мен өзіме сондай талап қойып қойдым. Мен енді ешқашан таныспаймын деп, себебі енді аузым күйген кездер болды, оны жасырмай қояйын. Сондықтан ол дұрыс емес деп есептеймін мен. Соны да сұрағым келіп отыр еді. Адам әдетте талапты не үшін қояды? Бірінші өзінің басынан өткеннен кейін, немесе бір қайғылы жағдай болғандан дегендей, сол үшін өзіне талап қоя бастайды. Сонымен бөлісе аласың ба ол эфирде айтып? Жаңағы аузым күйгенді ма? Әрине, мен енді әлеуметтік желіде бір жігітпен танысқан болатынмын. Оның алдында да енді танысып жүрдік қой, оған дейін агент деген дүниелер болды. Таныстым Инстаграм әлеуметтік желісі арқылы. Екеуміз енді суреттерін көрдім, одан кейін оған жазылдым. Ортақ достарымыз болғаннан кейін мен ойладым, шынымен де енді біздің ортақ достарымыз шығар деп. Ал шын мәнісіне келгенде, ол біздің ешқандай да менің достарым да танымайды, жай жазылған екен, оларға мен арқылы кіріп. Сонымен тоқетерін айта аласың ба, не болғанын? Не болғаны енді суреттегідей жоқ, ондай емес. Кездескен жоқпыз, бірақ мен енді көзім жеткізгім келді, сен солсың ба жоқсың ба, жаңағы видео хабарламаймен сөйлесек дегенде ол жаңағыдай қарсы болды да. Қанша бір жарты жылдай солай қарсы болып жүрді, мен сенген жоқпын, мүмкін сен фейк шығарсың деген сияқты. Содан кейін мен ойлаймын, ол дұрыс емес деп негізі. Болды ма? Бар болған сол ма? Жоқ, енді қалай десем екен. Ақша жібердің ба алдап, жаның ашып, немесе алдап кетті ма? Ақша жібергенде мен негізі жігіттерге ақша бермейтін қызбын. Енді жоқ, соншама талап қойып өзің көңілің қалатындай қалай оқыдың? Баланс жүрген кезім болды. Кәдімгідей енді сөйлесіп аралас жүргеннен кейін, күнде сөйлесесің ғой, аралас жүргеннен кейін бір жағдай болып қалды, маған осындай көлемдегі баланс жүрді. Енді бұл аз ақша ғой енді, бірақ сонда да енді мен өзім солай ойладым да. Қанша теңге жібердің?
1000 теңге, 2000 теңге деген сияқты. Бірақ бір рет емес қой, бірнеше рет жібердің ғой, иә? Қанша рет шамамен? 5-6 рет десем болады. Енді сондай болды. 10 мың теңге көлемінде шығын шықты бәрібір де. Жоқ, 10 мыңға жете қойған жоқ. Мен негізі жігіттер ақша сұрағанда ұнатпаймын. Болса да бермеуге тұрсам, бірақ енді сол жерде ол өзін сондай қылып көрсетті де, мен шынымен де жоқ деген сияқты. Енді сөйлесіп араласып жүрген жігіт болғаннан кейін мен өзім жаңағыдай жаным ашып кетті ма, сондай ситуация болып жатқан шығар деп мен жіберген болатын. Бірақ оны мен сұраған да жоқпын, қайтартқан да жоқпын. Өзім жай ғана сөйлеспей ақ қояйық деген бір талап қойдым. Бердақ, қазір, түсінікті, енді сен сөйлесең, қазір енді жарнама шығып кетеді мында. Сол үшін Ретрофм Қазақстан әуе толқында, бір әнге кезек бере тұрайық, одан кейін Бердақтың пікірін білетін боласыздар, достар, бізбен бірге болыңыздар. Бердақ. Жоқ, жігіттер қауымына бір өтініштеме айтып кетейінші. Құрметті жігіттер қауымы, 1000-2000 теңгені өздеріңізде таба аласыздар ғой жалпы да. Сіздердің кестеріңізден біраз еркекке дейтін көзқарас қыздардың өзгеріп қалады. Енді осы жерде мынандай тақырып шығып отыр ғой аяқ астынан ше. Жаңағы жігіттердің альфонша кішкене болса да жігіт қыздардан ақша сұрауы деген сияқты. Оған мен өзім қарсымын негізі. Мен өзімнің достарымның, таныстарымның арасында бар жігіттер кәдімгідей жағдайы жақсы, өз-өздеріне ақшалар шынымен де жететін қалталы азаматтар бар. Бірақ неге екенін білмеймін. Кейбіреулер бар арасында сырт көзге өздерін солай да көрсетеді. Жаңа ақшасы бар жігіт сияқты солай шыттай киініп алып деген сияқты. Бірақ қыздармен танысады, қалталы ақша тапқыш қыздармен танысады да өздерінің жағдайын айта бастайды. Ой, маған мынаған керек, анаған керек деген сияқты. Мен өзім куә болып жүрмін талай рет. Мен шынымен де жаным ашиды ондай жігіттерге. Яғни әлеуметтік желі арқылы танысқандағы жігітіңнен кейінгі, жігітің деп те айтпай ақ қояйын, енді араласып жүрген бір жігіттен кейінгі түйген түйінің сол, иә? Яғни әлеуметтік желімен ол дұрыс емес деп па? Оған дейін де болып жатады, жаңағы сурет қойып қояды, кездесуге шығасың, ол емес болады. Ожидание реальность деп жатамыз ғой. Өз-өзіне сенімсіз болғандықтан ба, басқа біреулердің суретін қойып алады да, кейін кездескен кезде мен ойладым, сен кездесуге келмейді деп ойладым деген сияқты сондай болып жатады. Содан кейін өзім жасымда енді бір әлеуметтік желіге аса бір танысатындай жастан кетіп қалдым деп ойлаймын. Енді жас кезде кішкене көңілің бір шабыттан жүрген кезде сөйлесесің ғой жігіттермен. Ал қазір мен ойлаймын, одан да өмірде танысқан дұрыс деп. Өзің көріп, көзіңмен, егер ортақ таныстарың болып жатса, онда тіпті жақсы. Себебі енді білмеген затыңды сұрайсың. Бұл сенің алғашқы танысуыңмен еді әлеуметтік желі арқылы? Жоқ, оған дейін болды ғой. Оған дейін студенттік кезімдерде жаңа айтып жаттың ғой, агентте де танысқан мен. Соның барлығы сәтсіз аяқталды ма? Соның бәрінде, иә, барлығы демей, мен агентпен танысып бір жігітпен жүргем даже жарты жылдай, иә. Кездесіп па? Кездесіп кәдімгі қыз жігіт болып жүрдік. Бірақ енді оның суреті бәрі дәл сол болды енді ешқандай. Бірақ енді ара қатынасымыз көпке созылған жоқ, мен ойлаймын соған байланысты да шығар деп. Әлеуметтік желі арқылы танысқан соң шығарды деп ойлаймын да, себебі жаңағыдай айта кеткенімдей, егер көзіңмен көрмесең, жаңағы жігіт туралы көп ақпарат білмейсің да, мысалы ортақ таныстарың болмаса. Сондықтан осы күнге дейін танысып-таныса келе, соның бәрі жаңағы сәтсіз болған дүниелердің бәрін жинақтай келе өзіме сондай талап қоя салдым да, егер ортақ танысым болмайтын болса, мен ол жігітпен сөйлеспеймін әлеуметтік желіде деген. Егер болып жатса, мысалы там Бердақтың бір достар таныстары болып қалып жатып сондай таныс болып жатса, мысалы деймін да, онда мен танысушы едім. Себебі мен ертең Бердақтан сұрай аламын, бұл қандай жігіт негізі деген сияқты. Сөйлесуге бола ма, қандай ой бар деген сияқты. Көңілінен шықпай жатса, Бердаққа барып айтасың ғой, таныстырған жігітің оңбаған екен деп па? Ең құрғанда әлеуметтік желіде танысқан өзің кінә өзіңнен ғой. Қалай өзім ашып айтып етемін ғой, ұнамай жатса. Түсінікті. Сонымен достар, қалаулы әңгіме өз жұмысын жалғастырады, және бүгін 21-ші ғасырдағы ең өзекті тақырыптардың бірі ол осы әлеуметтік желі арқылы ғашық болу, бір-бірімен қыз бен жігіт ретінде танысып араласу қаншалықты дұрыс дедік. Гүлшат енді өз тәжірибесінен өткен оқиғасын айтты, және де бұрын соңды бұл оқиғаға дейін тағы бір жігітпен танысып жүргеніңді де айттың, иә? Бірақ араларың суып кетті. Әлеуметтік желі арқылы танысып сөйлескен жігіттердің бәрі сәтсіз аяқталды да, содан кейін мен көзқарасым өзгерді. Таныспай ақ қояйын деген сияқты. Қазір енді көп жазатын, енді елдің алдына шығып танымал болған соң одан сайын көбейді ғой жазатын жігіттердің саны.
бірақ мен оларға жауап бермеймін. Бір кейде жақсы пікір жазып жауап берсең де өзің де білетін шығарсың, мені әрі қарай уже номер сұрап кетеді деген сияқты. Сол үшін мен жауап бермеймін. Және таныспауға тырысамын. Мхм. Түсінікті. Енді біз Гүлшаттың нәзік жанлардың тарапынан пікірін білдік, иә, қыздардың арасындағы қазіргі кезде енді сен жалғыз емессің деп ойлаймын, жаңағында бірлік жіберші, былай бол деген сияқты. Енді ер азаматтардың пікірін білсек, Бердақ, сен бағанадан бері үнсізсің, неге деп. Я не знаю, я в интернете не сижу вообще. Енді болады деп ойлаймын мен, негізі да. Менің осы уақытқа дейін танысып көргенім, менің өзім де жалпы болады деп ойлаймын. Білмеймін, мен таныса берді ғой, кездесіп көргеннен кейін көресің ғой, бір мына жаңағыдай нандай фейк не деген сияқты. Мен де кездеспепті енді жалпы да. Болады бірақ, деп сен сенімсіздеу айттың ғой, ойланып. Жоқ, мынандай да, мен деп қазіргі таңда енді осы бір екі айдың көлемінде мен бір ешқандай қызбен танысып, я болмаса бір сыртта болсын, я болмаса интернет желісінде болсын, танысып жатқан жоқпын. Неге? Жүрегім бос емес дейсің ғой. Жоқ, жалпы да. Мен өзі танысып сөйлесіп жатқан жоқ. Ал бұрындары алдын, бір екі айдан алдын, мысалы бір қызды көріп қаласың бір жерде. Жаңағындай инстаграмын аласың деген сияқты да, мысалы сұрайсың, я болмаса қасында біреу болса сол таныс арқылы жаңа сұрайсың, содан соң жазатынмын. Мысалы да. Мына жаңа Гүлшаттың айтып отқандай бір ортақ танысы болса деген сияқты, ортақ танысы болса, танысы болмас, сол жерде бір бетпе бет танысып, содан соң бір содан соң көріп болғаннан соң жазатын едім да, просто сыртқы бейнесін жалпы сөйтіп араласатын. Ал былай лично жазып, лично танысу, енді білмеймін, танымайтын адам ма, онда білмейді екенмін. Я не могу ничего сказать. Жоқ, бұрын жаздың, қазір жазбайсың, иә? Қазір екі ай болды, мен ешкімге жазбаймын, таныспаймын. Өйткені айттым ғой, бір ұнататын біреу бар, соны айтпай отырған ғой эфирде. Ана басқа қыздар шошытып алмас үшін. Жоқ, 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 мама мұрсат просто от сені. Қойма, анаң келін алып кел деп керісінше сені күнде сабамаса, қызбен сөйлестің деп ұрса қоймас енді. Ағам мен жеңгем кеше қыдырып келген Алматыға. Соларға да айтып жіберді. Ана балаға қараңдаршы, біреу бар ма екен, үйлене ме екен, не деп жатыр екен деп. Сосын мен айттым, жақсы екен, аман есен екен, жұмыс істеп жатыр екен деп айта салдыңдар дедім. Түсінікті. Бердақ, сен бірақ өзің айтасың, әлеуметтік желі арқылы танысуға болады дейсің де, бірақ сенімсіздеу айтып тұрған сияқтысың өзің. Жоқ, анау күні бір екі күн танысайын деп интернет істемей қалды десең. Жоқ, сен қазір енді ойнап күлетін емес. Сені бір қарашы, ер азамат ретінде, ойы сөзі жинақы жігіт ретінде шақырғаннан кейін кішкене салмақты бол, орысша сөйлеудің қажеті жоқ. Егер бұл дәл осындай тарапта жалғасатын болса, онда мен сенімен ұрысам қазір. Бүгін Гүлшат емес, ертең студияда мен болмаймын. Болды. Онда жинақтал, онда жинақтал. Жалпы жоқ, болады. Ертең күні жай ол жерде танысу дегенде, қалайсың, қай жақтасың, қайда оқисың деген сияқты әңгіме ғой жерде. Одан кейін кездесіп сөйлесетін дүние ғой. Мен енді қазір интернетке тәуелді заман болғаннан кейін, жаңағы 6 жасар баладан 60-тағы қарияға дейін кіретін ғой қазір интернетке бәрі ше. Танысуға болады. Үйленіп жатқан кісілер де бар, сол бір инстаграммен танысып, ватсап деп, вконтакте желісімен танысып, мысалы ше, сөйтіп үйленіп жатқан кісілер де бар. Мен 100% сенімділікпен айтамын, онымен танысып бір үйленуге болады. Бірақ жаңағындай алдап кететін адамдар да жетіп жатыр. Өзіңде ондай болған емес па? Сал деп па? Иә, қыздарда әлеуметтік арқылы танысып, жаңағы бірлік жіберіп, гүл жіберген кезің түрін көрмей жатып. Түрін көрмей жатып деген болмаған, бірлік жіберген шығармын енді. Есімде қатты жоқ. Бірақ мен бір жаздым ба, бір сөйлестім ба, әйтеуір жаңағы бір кездесуге ұмтыламын, просто көруге да, кім екен, не екен дейтін да. Содан соң ол гүл не дүние болады шығар, енді былай білмеймін. Түсінікті. Жарайды, енді ер азаматтардың да қыздар тарапынан да пікірлерін білдік деп ойлаймын. Енді біздің қалаулы әңгіменің ең тәтті жері осы алдау операциясы. Біздің WhatsApp желісіндегі тыңдармандарымыз оған дәлел. Қазірдің өзінде біз пікір таласы болып жатса, сағат 4 бола салысымен бір 20-ға жуық хат келгенген, барлығы аннан алдаңшы, мынан алдаңшы деп жатыр. Олай болса, сіздердің өтініштеріңіз бойынша дәл қазір, достар, кезекті алдау операциясына беретін боламыз. Ауыз кетпеңіздер, Қайрат Нұртасұлдарыңыз байқа деген әнмен жалғастырады. Бұл әнмен жалғастыруым да тектен тек емес. Өзің байқашы.
Сен ғой танысайын деп атқан әлеуметтік желімен, сондықтан мен өзім. Жоқ, мен танысайын деп атқанда бар ғой. Қазір танысып, жоқ, жазатын адамдар бар. Қазір дейді. А, саламатсыз ба, танысайын деп. Мысалы, кеше түннің өзінде сағат 3:30-де ма, бір қыз звондап жатыр да. А, солай, жаңағы той жөнінде сөйлесейін деп едім, бердақсыз ба, сіз осы қай жерде болсаңыз деген сияқты әңгімелер да. А, мен, менде сондай принцип бар. А, маған біреу звондай ма, мен таныспаймын. Қыз бала маған звондайтын болса, мен таныспаймын. А, уже менің көзқарасым басқаша болады. А, егер менің өзім звондайтын, звондап танысатын болсам, ниетім болса, мен звондап танысам, бірақ менің қалауымда, жалпы менің талабымда қыз баланың маған бірінші қоңырау шалғаны дұрыс емес деп ойлаймын. Сонда енді былай айтқанда, қандай разница, сен студияда отырдың, саған қыз келді. Үміткер қабылдадың, үміткерді телефоннан қабылда, былай қабылда. Қандай разница? Онда неге отырмын қалауымда? Жаңа Альбинаның айтқаны бір шындыққа ұласатын сияқты осы жерде ше, жаңа қыз біреуі барау деген сияқты ше, қазір де айтып жатыр да, маған мен жазбайын деген сияқты да, енді бір ақталу мақсатында ма? Бұрын жазатын едім, ақталу емес, бұрын жазатын едім деп айттым. Қазір соңғы екі ай ол біреу бар біреу. Болашақта да жазасың ғой енді, бердақ бәрі. Болашақта дегенде Алла бұйыртып үйленіп кетіп жатсақ жазбаймыз, құрсын. Керек болатын болса бір инстаграмда да отырмайтын шығармыз. Не хватало, еще сен үйленмесе жазбақшысың ба? Жоқ, сөйтіп болашақ сондай намек пен түсіп жатыр. Гүлшат сондай мен жібереді ғой. Сендер еркектер үйленіп аласың, барасыңдар деген әңгімелер бар ғой. Ондан құдай сақтасын енді. Болашақта жазғанда не болатынын ертең білмейміз ғой. Дегенменен қазір сол өзімдікін айтып отырмын. Соңғы екі айда мен бір ішіммен танысып, бір араласып жатқан дүнием жоқ. Сол? Қыздардан көңілің қалды ма деп. Ешкімнен көңілім қалған жоқ, өзім көңілім қалды деді. Қазір бізде алдау операциясы болады, мында хабарласқан тыңдарманымыз бар. Менің әпкемді алдаңызшы дейді, маникюр жасайды екен ол кісі. Клиент болып алдаңызшы дейді, мен бүйтейін. Маникюр олдарда істейді ғой, да? Иә. Мен күйеуім саған тырнағын жасатып, жол саған неге жасатты деген сияқты бастайын бірінші, иә. Сөйтіп алдаймын, сосын бердақ сен өзің сөйлесіп майсың, иә? Сөйлесе аласың ба? Майысып сөйлесейді. Сен қыз, сен қыз. Иә. Менің күйім постоянно барады екен саған тырнағын жасатуға. В чем дело, не істеп қойдың соншама деп. Жоқ, постоянно барады екен дегенде қалай болады екен? Ол кім деп сұрайды ғой. Біз не деп айтамыз? Лучше бар ғой, менің күйім маникюрға саған барамын деп жатыр. Педикюр жасатамын дейді аяғына. А? Күйеуім аяғына педикюр жасатайын деп жатыр дейін. Ол педикюр деген не? Аяққа жасайды, аяқтың тырнағына. А, маникюр емес, иә? Жоқ, сөйтіп саған... Жоқ, мен есіткем маникюр дейтін нәрсені, ұлдар істеген дегенді. Иә, мен часто көремін. Ұлдар маникюр істеді дегенді. Ұлдар тек қана істетпейді, олар өздері мастер, шебер болып соны істейтін де ұлдар бар. Жоқ, сөйтіп саған жазылғысы келіп инстаграмнан көріп қалды дейміз ба, қалай? Иә, сен саған барам деп қоймай жатыр, сонда сен бір жолдасы істеткен екен, соған саған барам деп жатыр маникюрға деген сияқты, қыламыз ба? Ол қалай болады екен деген әңгіме айтасың, сен қалай екен деген сияқты ажа алып кетесің, сосын типа мен мынаяқтан қосылып кетемін да кешірім сұраймын, анау мынау әйелім дұрыс түсінбей қалып жатыр мына жерде деген сияқты да, типа мен сізге жазылайын деп едім деп уже кетемін, сен мынаяқтан уже а деп паника қыласың. Шиномонтаж бар екен. Шиномонтажды алдаймыз да. Қалай алдаймыз? Шиномонтаж. Сонымен достар, алдау операциясын ары қарай жалғастырамыз. Бүгін өздеріңіздің сұраныстарыңыз бойынша, жолданған нөмірлер бойынша алдайтын Гүлшат пен Бердаға кеңесіңізді сала кетейін. Мен бірден ойланбастан бір номер бар, жаңағы маникюрдан гөрі шиномонтажды алдағанымыз дұрыс сияқты. Қалай? Гүлшат екеміз бір ақмақ қыздар болайық. Иә. Қымбат көлікті мініп алып, алдындағы не сияқты ғой, КамАЗ бен Рейндж Ровердің айырмашылығы не деген сияқты. Сондай. Давайте. Сөйтіп алдаймыз, иә. Дөңгелек жөндейтін техникалық станция дейді ма, оны дұрыс айтқанда қазақшасы? Шиномонтажка. Сол жерде жұмыс істейді екен. Есімі Ермек дейді. А, Ермекбаев Мақсат екен, кешіресіздер. Мақсат. Қазір қоңырау. Мақсатың айқын ба десе. Мақсат еткен жақсы отбасын құрды. Дәл қазір телефон тұсқасын алса екен, енді қоңырау баруда. Алло дейміз. Болға. Көтермей жатыр телефон тұтқасын. Алса жақсы болатын еді, қолдан келгенше бар Гүлшат екеміз бір жақсылап тұрып алдаймыз. Иә, мен даусымды өзгертіп кішкене. Гүлшаттың түріне қарасаң жаман алдайтын сияқты.
Қойшы. Телефон ұстқасын көтермей жатыр, соңын қарағанда біреудің дөңгелігін ауыстырып жатыр ғой. Ема саған үйденсе салған жігіттер олды ма? Болды әрине. Өкпілеме ақ қойды, онда ана жігітке. Жоқ енді, ол менің жігітім болды ғой. Қайтарып апсың ғой, деш, қайтарып апсың ғой. Ол менің жігітім болды ғой. Ақша кейіп көтіпті ол қаламын әйтсе. Екінші алдау операциясы бойынша бір нөмірге хабарласуда. Бұрын андай нәрселер болады еді ғой. 143 пен ба бір единица активті активке өткізіп жіберетін ба, сонда біреулер сұрайды сенен. Сондай қызықтар болатын. Мен папама мына өткізіп алатын. Әкеңе кім салып беретін, мамаң ба? Деп. Бәріне папам салады ғой негізі. Үйде бірақ ақшаны мама ұстайды. Бірақ сондай жұмыспен документ не әйтеуір сондай салу папам шығады да. Әйеліне шан жуытпайды әкем. Бізде хабарласқан жандардың бәрі телефон тұтқасын алмай тұр. Кешегі жолданған хаттардың ішінен ең миға қонысы дегендер бар, және де әзілі өтедау деген хаттарымыз бар. Қателеспесем Сайлау деген кісі есімі кірпіш жасаумен айналысады. Соны алдайық онда, иә Бердақ? Өйткені бүгін жолданған хаттарды бойынша ешкім телефон тұтқасын көтермей жатыр. Бердақ не дейді? Кірпік, бір Бердақ кірпік жалғайым деп айта ма? Жоқ, кірпіш дейді. Кірпіш қалайды, иә. Жарайды. Қазір бірінші мен бастайын. Тараздыкі. Есімі кім екен? Сайлау деген кісі. Бос емес. Кірпішке заказ қабылдап отыр ғой деймін. Көрейік, бізде қайтпаймыз. Қолдан келгенше алдауға тырысамыз. Тараз қаласындағы Сайлау мырза, қоңырауды көтеріңізші деп. 50 теңгеден берем деп айтыңыз дейді. Өзбекше сөйлейін бе мен? Жоқ, керегіміз. Кірпіш керек етті. Түсінбей қалды дейсің, не деп атсың еді, бұқтан шеше, да? Кешегі сияқты ма біз? Ала? Ала? Сайлау аға? Қалайсыз? Даусыңыз жай шығып тұр ғой. Телефон тұтқасын қаттырақ, жақын ұстасаңыз. Мен кірпіш туралы хабарласып тұр едім. Ағасы қаншадан құйып атыс кірпішті? Мен есім Жазира болады, Тараз қаласына хабарласып тұрмын, маған кірпіш керек еді. Тараз қаласына? Я. Қай жерден емін, қай ауыл ма? Жоқ, ауылдан емес, өзінен. Ой, мен Таразым, мен кірпішті жүрген жоқпын Таразда. Қайда құйып жүрсіз? Ауылды жер ғой ішінде. Маған Байзақ ауылына қарай керек еді. Кімнен алдыңыз номер, соны айтыңызшы? Мен объявлениядан көшеден көрдім да, сон керек болып тұр. Жоқ, сіз өзіңіз айтыңызшы, неге сұраққа сұрақпен жауап беріп отырсыз? Мен жаным қиналғаннан кейін хабарласып тұрған шығармын сізге? Жоқ, өтініш енді кішкене не болып жатыр жаңағыдай, не дейді, андай қорқыныш сезім болып жатыр. Қорқыныш сезім? Иә. Кімнен табан астына кімнен алды дегендей. Қыздан қорқып отырсыз ба? Қайдан білейін енді, қорқыныш болып отырмын. Жоқ, сіз айтсаңызшы, кірпіш қаншадан құйып жатсыз, маған кірпіш керек. Мен былай айтайыншы, жарайды, өзіңіз қорқып отыр екенсіз, сонда мен де бүйтіп айтайын. Мен сізге жалпы күйеуімнен қорқып звондап отырмын. Есіктің алдында айттым ғой жаңа, мен де ауылымды айтпай ақ қояйын деген. Байзақ ауылында кішкентай ғой ауыл, барлығы біліп қойса ертең айтады. Білесіз, иә, барлығы білет, соны естіп қоймасын деген ғой. Кенжебаевтар келіні боламын, со жақта кірпіш құйып атырмын есіктің алдында. Ана времянка саламыз деген ғой күйім, қақпас. Сол қайта-қайта қоймайды да маған, өзі кетет, таңертең КамАЗ айдайды, таңертең кетет, кешке келет, маған айтады күніне 100 кірпіш құйып қой дейді. Сонымен ойлағам ғой, ана төркінінен ақша сұратып, кірпішті сізден сатып ала салам ба деп ойлағам ғой. Жоқ, сіз айттыңыз, сол үшін сұрап отырмын, қанша теңгеден құйып атсыз өз? Мен 40 теңгеден құйып атым. 40 теңгеден құйып атсыз? Сіз оны өзіңіз жеткізіп бере аласыз ба? Жоқ, оны 75-тен болады. Онда 75-тен болады? Өзіңіз жеткізіп бересіз, иә? Өзіңіз грузетіп, өзіңіз түсіріп бересіз ба сонда? Жоқ, ол түсіру машина өзіңізден бөлек. Сізге басып беремін, тек 75 теңгеден. Неге қымбат аға?
бізде 18-38 размер үлкен. 20-40 баштың. Мә аға, күнде таң атпастан кешке дейін кірпішті қолым ойылып кетті. Өзіңіз ойлаңызшы, осы елдің әйелдерінің қолы әп әдемі, анау маникюр дейді, қолын күтіп кремдерін жағады, мен қолым бар ғой, семен жеп қойды, ойылып кетті қолым. Түсіріңізші аға. Иә. Түсірсеңізші енді. Ой, бұл түсіргенде мен шешпеймін, апке шешеді. Кім? Апкешка, апкешка. Апкешка? Ол кім? Сол үйде құйыватық қыздыр. Сіздің әпкеңіз кірпіш құйыватыр ма? Өлі. Мың кірпіш құйыватыр күніне. Әпкеңіз мың кірпіш құйыватыр. Мен айтамай қалдым, мен күнде 100 кірпішті қалай құям деп жүрсем. Күнде әпкеңіз мың кірпіш құя ма? Сатады деген ғой, кеше сатады. Бәсе, мен өзім 100 кірпішті құйғанша белім айналып кетеді, қолымнан қол қалмады, не істерін білмеймін. Сол енді аға, 500-ге шейін қойдым мен, апкешкам 500-ге дейін қойдым. Көмектесіңізші. Ау. Ассалаумағалейкум, сайлау. Алло. Ассалаумағалейкум, сайлау. Уағалейкум салам. Сіздер кірпішті жалпы заң жүзінде құясыздар ма? Иә. Лицензия бар ма? Кәм, кірпіш құятын лицензияларыңыз бар ма? Сіздер құмды қайдан алып атсыздар, лайды қайдан алып атсыздар, суды қайдан алып атсыздар, соң бәрін тексерілген ба? Біз ошын кірпіш құйды сатып алдымыздан кеңістеш болды бізде. Жоқ, біз мен тексерістен звондап тұрмын мен сізге. Сіздерді ұсталмай жүрік просто біз. Алло. Номер кімнен алдыңыз, айтыңыз? Біз таптық ол номер, проблема емес қой, номеріңізді тауып алу. Жаңағы менің сұрақтарыма жауап бере аласыз ба? Қайдан алып жатсыздар? Бүкіл тексеріліп тұр ма? Сіздердікі заң жүзінде ма? Заң жүзінде болғанда аға, біздер жұмыс істейміз біреуге ше. Кімге? Аты кім? Фамилия, имясы кім оны? Серікбіл әпкенің үйіне жұмыс істейміз ше. Қай ауылда? Ол Таразда ғой. Жаңа қалада емеспін деп тұрыңыз ғой, сырттағы үй батырық деп. Жоқ, енді ауыл жоқ жер ғой. Қай жер ауылдың? Именно қазір біз барамыз сол жерге. Оны апкен өзі шешеді, бірақ апкемен хабарласыңыз. Жоқ, бұл жерде енді объявленияда жазылып тұрған сенің номерің ғой. Менің номерім? Иә. Осы бастығы, осы жігіт бастығы, осы жігіт бүкіл кірпішті құяды деп жүр. Жоқ, құдай сақтасын ондай. Кірпіштерің өтіп жатыр, сосын ортасынан бөлініп қалатыр ана кірпіштер, үйлер құлап жатыр қазір. Ой, жоқ, бірақ мен. Кеше сол үй құлап, әйелі мен күйеуі ұрысып қапты бір үйде. Әйелін өлтіріп отырды, ана сен сатып алған кірпіштердің бәрі шашылып қалды деп. Кірпішті қылып істеу керек қой, кірпіш. Негесіңдер домалақ қылатсыңдар? Оны дәлелдесің, брат, дәлелдесің. Жоқ, дәлелдегенде қай жердесіңдер қазір? Біз барамыз, а домалақ кірпіштеріңді апарамын, ортасынан бөлініп қалған. Кірпішті болу керек. Жаңа бір анау бір еркек әйеліне лақтырып жіберді ана кірпішті. Басы да жарылмаған ана кірпішпен. Жеңіл тиеді. Жоқ, қай жерден алдың? Айтшы, қай жерден алдың сен оны? Осы номермен хабарласқан, осы номермен сатып алған. Осы номермен? Иә, осыған звондап барып алып кеткен. Жаңа 75 деп не өтірік айтып жатсың? 65-тен алған ғой. 50 теңгеден беремін деп айтқан. Әпкешкам шешеді ғой әңгіме, мен шешпеймін. 65-тен берді дейді осыған звондап. Сосын бір жастау бір қыз барып алған екен, 20 теңгеден барып алыпсыңдар. Ой, мен сауда араластым, әпкем шешетіп тұр. Алло, Сайлау мырза. Бұл Ретрофом Қазақстан және қалаулы әңгімеден сізді алдап отырған Бердах, Альбина және Гүлшат. Сіз алдандыңыз, дәл қазір алдау операциясының құрбаны болдыңыз. Бола ма? Әлі кірпіш сатасыз ба? Бізге? Біртүрлі жағдайға қалдырып қойдыңыз. Иә, ол қалжың ғой әрине. Біз сізді алдауға өтініш білдірген 1745 нөмірмен аяқталатын абонент есіміңізді жазып жіберіпті, бірақ өз есімін жазбаған екен. Және де кірпішпен айналысатыныңызды айтып отыр, Таразда тұратыныңызды айтып. Енді ренжімеңіз. Қазір көңіл күйіңіз түсіп кеткен сияқты. Барлық қалжың ғой әрине. Көңіл күйі түсіп кетті ап кешке. Иә, ренжімеңіз, аман болыңыз, сау болыңыз дейміз. Ал біз эфирімізді ары қарай жалғастырайық, достар. Дәл қазір Ретрофм Қазақстан әуе толқынында Роксет керемет туындысымен эфирімізді жалғастырады. Және сол әннен кейін өзіміздің пікірталасымызды қайта жалғастырамын деген ойдамыз. Әлеуметтік желі арқылы ғашық болу мүмкін бе? Жалпы жұп болу жақсы ма, дұрыс па, бұрыс па деген сияқты өз пікірлеріңізді де 877-2501-101 нөміріне жолдай отырыңыздар.
Ой, не істеп қойдыңдар деймін. Бір түрлі қойдыңдар. Алдау операциясына қосыла алмай қалдық енді. Ал әлеуметтік желіде мысалы көрмей жатып, мысалы ғашық болу мүмкін бе адамның? Тек қана өзінің айтқан сөзіне қарап, образ дауысын тыңдап, мысалы телефон арқылы. Мен мүмкін емес деп ойлаймын. Мен неге мүмкін емес деп ойлайсың? Сен басында болдың ондай. Басында болғанда жаңағы айта кеткен жігітіммен жүргенім, мен басында біз агенттен тек қана таныстық. 2-3 күннен кейін біз өмірде бір-бірімізді көрдік. Кездесіп жүрдік. Содан кейін өмірде кездесу арқылы бізде сезім пайда бола бастады да. Ал оны адамды көрмей жатып, оның дауысына ғана бір ғашық болып, білмеймін енді. Айтып жатырмын ғой, кейде мысалы ожидание рельс болып қалады шынымен де. Өзің күткеніңнен күткеніңде болмай қалады да, сондықтан ол ғашық болу мен. Дауысқа ғашық болу үшін ассалаумағалейкум ардақтайын болу керек сияқты дауысы. Енді бір дауысқа ғана бола ғашықтық сезімін көру керек қой кетеді деп ойламаймын мен. Бір-бірін көру керек. Жалпы махаббат дейтіннің бір үш стадиясы бар деп ойлаймын өзім. Біріншісі бір ұнату, сыртқы келбетті. Содан соң араласқаннан кейін жақсы көру, ол мінезді. Одан соң бауыр басу, сол адамға бір үйреніп қалу деп ойлаймын. Бұл көру керек қой. Былай ғашық болып қалу дейтін ол бір дұрыс емес деп ойлаймын енді. Мүмкін емес дейсің. Иә. Анау бір кезде ана анекдот жаман есіме түседі да. Осындай әңгіме болса да, Лина. Бір ағамыз үйленген ғой. Сөйтіп екі үйленіп, жаңағы қыз кезінде күшті болған, анау енді үйленгеннен кейін бір мінез шығарып жатыр. Үйіне қонақтар келген, төсек салса, салмаймын өзің салып ал деп айтады дейді да. Достар келген ғой ана жігіттің. Жағамдың сөйтіп тамақ істетсе өзің істе барып деп айтады дейді. Ей, айналайын, қыз кезіңде мұндай емес едің ғой десе, сюрприз деп айтады дейді. Қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шығады деп. Мұндай жақсы да, ол мінезді білу керек қой, ол араласқаннан кейін мінезді білесің де жалпы. Былай бір телефонмен сөйлесіп жүріп, камерамен сөйлесіп жүріп, ол ғашық болып қалып, өлем сүйем деген қате ұғым ба деп ойлаймын. Түсінікті. Қазір маған бір идея келіп отыр, мен сендерге де айтқым келіп отырған жоқ, оны алдау операциясын қазір кезекті санын жасаймыз ғой. Сол кезде естіп білесіңдер, бір жанды алдаймыз. Интрига дейсің ғой. Бір жанды? Интрига, бір жанды. Бір жанды, да. Бір чувакты деймін ба? Жоқ, бір жан дегенге мен бір жан деген ер азаматты ма деп солай ойлап қалдым. Мүмкін тануларың мүмкін. Біреу өтініш қылып отыр ма или өзің ба? Өзімде барым, біреудің өтініште бар деген сияқты. Айтпаймын. Сюрприз дейді ғой сияқты. Сол кезде біле жатарымыз жақсы. Қалай алдайтынды айтпайсың? Айтпаймын. Қалай алдайтынды? Жарайды, жарайды. Тағы да бердақтық сияқты айтпа. Сюрприз. Бізді YouTube желісіне көріп отқан көрермендер, дәл қазір бізде алдау операциясының кезекті саны болайын деп тұр. Сәл күте тұрыңыздар, қазір білесіздер. Сонымен достар, қалаулы әңгімеде кезекті бізді алдау операциясы болсын. Бүгін алдап отырған Гүлшат, Бердақ және мен, Альбина. Қапы қалып қойып жүрмеңіздер дейміз, тыңдаңыздар, өйткені қызықтың барлығы алда. Гүлшат енді араласып отыр. Осы алдау операциясына қосылсам болады ғой? Иә, әрине. Жаңа енді сөзді бөлгім келген жоқ, сол үшін тыңдап отырдым да. Негізі идея болған. Алло? Марат Оралғазин бе екен? Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Сіз анау елдің бәрінен прикол ұстайтын актер емессіз ба? Мен елдің бәріне прикол ұстамаймын, мен елдің бәріне... Оразы ұстаймын. Иә, мен оразы ұстаймын. Сіз ана бәрін алдайсыз қой, енді айта берсеңізші, сіз кімсіз, сіздің есіміңізге? Жоқ, мен сенбей тұрмын, бұл Марат Оралғазин ба, мені кинода көріп жүрген? Ешқандай сұрақпен хабарласып тұрсыз. Жоқ, телевизордан көріп жүрген Марат Оралғазин ба, сіз соны айтыңызшы бірінші. Жарайды, сау болыңыз. Жоқ, Марат, айтсаңызшы. Жарайды, сау болыңыз дейді ма. Сіз қандай сұрақ қойған? Жар жіберді, иә? Иә, сен орыс істейсің ба?
Жоқ, өздері үнемі алдайды ғой бәрін. Соны алам алмай ма деп ойлап отырмын да, бірақ шынымен алса екен деп ойладым. Ол да алдайды ғой, біз де алдайық деп. Олар да алдайтын жандар табылады деп па? Иә. Сіз қайтадан жандар? Иә, қайтадан қоңыр шалудан, бірақ алмайды ғой. Көтермей жатыр телефон тұтқасын. Қайтпайды дейді сонда. Телефон тұтқасын басып тастаса да. Енді сөндіріп тастамаса қазір. Құлаққа тақып тастады ғой. Ерекеңе звондап көру керек еді, не? Аа. Еркебланға ма? Иә. Мхм. Алмай тұр, алмай тұр, өкінішке орай. Жарайды, енді сәтсіз болып қалған сияқты. Дәл қазір онда шағын жарнамаға үзіліс бере салайықшы. Қазір сол жарнамадан кейін жалғастырамыз. Бізде тағы да хабарласып жатқан жандар бар, көріп отырмыз. Және де әсіресе осы көлік тізгінде жүрген ер азаматтарды алдауға өтініш білдіріп жатыр екен. Олармен сәтті өтеді деп ойлаймын. Әсіресе кешегіні есімізге түсіретін болсақ, енді нан үшін күйеуінен таяқ жеп жүрген келіншекпен оның бір отбасы туралы. Мүмкін солай жұп болып алдаймыз. Мүмкін екеуің жұп болып алдайсыңдар. Солай алды. Солай қызығырақ сияқты. Иә? Екеуің ел зайыптылар боласыңдар да, біреуің. Мхм. Болды. Шамамен алдау операциясының жоспарын білдіңіздер достар. Егер естігілеріңіз келсе, бір шамамен 3-4 минуттан кейін бе біз соны Ретрофм Қазақстан әуе толқынында жалғастыратын боламыз. Ауыз кетіп жүрмеңіздер. Қызықтың барлығы алда деп дәл осы тұста сенімді түрде айтсақ болады деп ойлаймын. Бірге болыңыздар. Бәріміз бірге. Сонымен жалғастырайық. Абай қозғалады екен ғой. Қозғалады ғой, жүрмін майо. Жоқ, жаңа қозғалта алмай отқан. Қалай жалпы, не істеп жатсыңдар? Не тіршілік, не бітіріп жатсыңдар? Жақсы, жақсы. Эфирден кейін көрген жоқпын сіздерді. Көрген жоқсың ба не? Қойшы. Көрген жоқсың, иә? Иә, 31-нен кейін көрген жоқпын. Солай екен ғой. Сол өмір бір қалыпты жалғасуда, эфир болып отыр ма газетіпті? Иә. Микрофон естіліп тұр. Естіліп тұр ма? Ене камера. Сенің өмірің қалай болып жатыр жалпы? Өмірім керемет. Керемет па? Көріп жатырмық керемет екен енді. Бәрі керемет. Әлеуметтік желіде оқымасақ та бір-бірімізді арасында бір қызық жерден шығып қаласыз, сол жерден қарап қоямыз. Әлеуметтік желіде қазір еш нәрсе салып та жүрген жоқпын ғой. Енді көрдіңіз ба, айтып тұрмын ғой мен сізді оқымаймыз. Қазір мен сондай бір көктем әсер етіп жүрген кезеңдемін деп тұрсаң. Жаңа ғалбен айтпақшы. Жо-жо-жо. Біреу әсер етіп жүр ма? Біреу әсер етіп жүргенде ол әсер етіп етіп саған. Жоқ, өзгеріп жүрмін қазір. Қай жағынан? Дұрыс жағынан. Еш нәрсеге мән бермейді. Ойбай-ай, сонда осы күнге дейін дұрыс емес жағынан жүріп пе? Жоқ, вообще. Қай жағынан? Қара басымды ойлағым көп жүр қазір. Солай ма? Қара басымды. Бұрын тек қазақтың атынан сөйлеуші едім, енді қара басыма сөйлеймін деп сөйлеймін ғой, бірақ қазір қара басыңды ойлап өзіңе өзің жүре беретін заман ба деп қалдым. Себебі бәрі сөйтеді да, бәрі сөйтеді. Не әсер етті Бердақ? Жаңбыр. Жаңбыр ма? Жаңбырдың суы. Жаңбырдан кейін кемпір қосақ шат деуші еді. Екеуміз әңгімені жүріп жатырмыз ғой, бірақ біз Бердақ өзгеріп жүрмін дейді, енді тек қана қара басымның қамын ойлаймын. Қазақ-қазақ деп шырдамайтын боламын десе. Айтылмаған әңгімені айтқанда, қарыс жатқан жыланның құйрығын басмаңдар сендер бар ғой. Енді не қайда, одноразовый стакан қайда, су қайда, себе. Енді қандай айырмашылық бар енді? Қара басым қамын ойлаймын деген өзімнің күйімді ғана ойлаймын, эгоист боламын деген сөз ғой енді. Әңгіменің ашығы. Жарайды, Бердақ, жарайды, енді өзгеруге не себеп болды онда? Сұрап жатырмын. Өзім просто жүйкем сөйтіп қана образын айтып отқанмын ғой, просто енді жалпы сондай ұғыммен қалыптасып жатқаным ғой деймін да қазір. Әлбина, кеше Бердақ сөйлемей отыр ғой дейді. Бердақтың көңілі қалған сияқты. Көңілім достарынан ба білмеймін, жақын жандардан ба, сондықтан осылай бір. Әлбина, адамдықты түсінбейтін адамдардан көңілім қалған. Қойшы, сыйластықты, құрметті, кішілік танытсаң, ізетіңді танытсаң, я болмаса бір үлкендік танытсаң. Тілімнен табамын деп ойламайсың ба өзің? Басқаша. Тілінен тауып отқан адамдар тауып отқан шығар, мен тілімнен табамын деп ойламаймын. Емнеден? Мен айтшы, ал мына жерде сен тіліңнен таптың ғой деп. Мысалы менің жеке, өзгені айтпаймын, жеке мен басыма қатысты айтайын. Мысалы мен екеуміз ер жігіттің туған күнінен шыққаннан кейін дворға шыққан кезде бәріміз тұрдық қой караокенің алдында, есіңде ме?
қыздардан ол кезде Ақжарқын ғана болды ғой, деймін, қалған бәрі көп сұлдар болды. Сол кезде қалалым арқасында радиоға бардым деген ба? Жоқ, қалалым арқылы радиоға бардың емес, қалалым арқылы журналист болдым деген сияқты сөзіңді айттың да. Сен сол кезде ойлап тұрсың өзің, қалай авторитет жинағың келді ме? Сондай сөздеріңді сен көп айтасың, байқадым мен. Пиарш деген сияқты болды. Жоқ, ол да емес. Пиарш дегенім мен ол кезде мысалы Зорбайға және кімге сержан ғана айтып жүрмін да, өйткені мен оларды жақын тартамын. Басқаларына неге айтпаймын? Мысалы Гүлшатқа айтып айтқан жоқпын мен. Өйткені мен онымен үйтіп жақын араласқан жоқпын. Бұл көңіліне аламын, алмаймын деп ойладым. Жақын араласқан соң әзілшіні аралас. Иә, сөйтіп айттым. Мысалы сен сол жерде бәрінің көзінше бір 20 шақты адам көзінше маған сөйтіп айтқан есімде. Мысалы сол кезде мен ойладым. Жарайды, айтсам болатын еді, дәлелдеп беретін болсам болады. Мысалы, мен айтсаң айтым, айналайын, егер білмесең, мен 11 жыл болды телевидениеден жүргеніме деп айттым да, болды қойды. Сондай сөзіңнен табатынсың деп ойлаймын да мен. Сонымен достар, біз қалаулы әңгімені жалғастырамыз. Дәл қазір бізде кадр сыртында өте қызықты оқиғалар өрбісінде. Шыны керек, ешқандай жасандылық жоқ. Барлығы шынайы түрде. Мен де өз өкпемді айтудамын. Оны YouTube желісіндегі біздің көрермендеріміз көріп отыр. Куә десем де болады. Сонымен бүгін Гүлшат және Бердах алдау операциясын кезекті санын жүзеге асырсақ деп отырмыз. Бердах қазір, білесіздер ма, неге барлығы болуда? Өйткені Бердах айтады, мен қазір өзгеру үстіндемін дейді. Өзгергенде қай жағынан дейсіз ғой? Бір нәрсе бастап берсең, кәміле үлі алып кетеді. Иә, баста енді. Бастаса не болып қалды? Жоқ, алдау операциясы емес пе? Иә. Ойыңды соңына дейін айта алмай қаламын деп қорқып отырсың ба? Мен бір сөз айтып едім, соны былай да былай бұрмалап жатсындар деген ой айтып жатыр ғой Бердах қазір. Жарайды, оны қазір YouTube желісінде талқылайтын боламыз. YouTube желісі Гүлшат шығарып жіберіп, разнараз сөйлесейік та. Не бар ма? Арнаразы стакан бар ма? Ішінде су бар. Болды, ол бренд істеп қойды оны. Қайталайық деген ба? Қайталама, сен өзіңше басқа бір деген шығарсай. Өзің бетіңе өзің су шашып па? Артындағы күндерге сонда сен қызбен разнараз шығасың ба? Түсінбей қалдық қой. О, Гүлшат, айтып тұрмын ғой, бұрмаламаңдар. Бұрмалаймын, мен енді өзің тіліңнен тауып жатсың ғой. Мен кінәлі, мен саған айттым, өзің айтып жатсың ғой. А бұл жерде Альбина екеумізге қатысты дүние. Енді мен де куәгер болып отырмын ғой, дұрыс па? Анаған звондап жатыр. Бір минут үнсіздікпен осы күнге жете алмағандар еске алады. Дәл қазір Темірхан есімді бір тыңдарманымызды алдағым келіп отыр, бірақ өкінішке орай телефон тұтқасын алмай жатыр. Алады деген ойдамын, өйткені өте қызықты бір оқиға ойыма келіп отыр. Альбина. Көтерме, да? Бір жігітті алдайықшы. Қандай? Мен кластасым. Есімі кім? Медет. Медет? Иә. Немен айналысады? Жұмыс істейді МПЗ-да. Короче, андай да, хиджабты жүретін қыздар жақсы көреді. Жоқ қой ондайға. Жоқ, өзі ондай емес өзі. Или бар ғой? Қазір Жақып деген кісінің нөмірі бар. Астанада таксист болып жұмыс істейді екен. Сол кісіні алдайық қазір. Қоңырау баруда, бірақ алмай жатыр ғой. Неге үндемейді? Темірхан да алмады. Бұл кісі де алмады телефон тұтқасын. Или Мейірбек дейтін балаға звондайық, жолдас бала. Қостанайда товармен айналысады. Қандай товармен? Киім сатады. Киім сатады? Қазір тоқтатып қойды да сол жұмысын. Неге тоқтаттың деген сияқты әңгіме ғой. Типа тиісіп қыздар алдау керек, бірақ қыздар нөмірін айта бересің ба эфирде? 701 496 65 60. Кім дедің есімі? Мейірбек. Мейірбек па? Үсенов Мейірбек. Үсенов Мейірбек. Не деп айтса болады дедің? Товар сатады, Алматыдан Қостанайға товар алып келетін. Алло, Мейірбек. Ау. Қалайсыз? Қалайсыз? Сөйлесе аласыз ба? Да. Миша айтып отқан жоқпын ба сізге? Жоқ. Мен сізге... Ау? Кімсіз? Мен есімім Айсұлу болатын, мен сізге Инстаграмнан хабарласып тұр едім. Телефоныңыз что-то, дауысыңыз дұрыс естілмей тұр. Дәрігімге отырмын ғой, громко тұр. Дұрыстап аласыз ба? Өйткені мен сізге по делу хабарласып тұр едім. Алло. Алло. Ау. Вот енді күшті естілді. Мен сізден сұрайын дегем, әлеуметтік желіде мен өзімше ана интернет магазин ашайын дегем ғой. Соныған товар сізді тасиды деп естідім да. Қаншадан беріп жатсыз? Не бар сізде? Қандай товарлар бар? Айтып бере аласыз ба?
қашқанда өзім жай ғана ол ғой, Алматыдан алып келдім. А, Алматыдан алып барасыз ба? Иә. Қытайдан емес па? Жоқ, Қытайдан, Алматыдан ғой, өзім жай ғой. А, не сатып атыс сонда? Мужской киімдер ғой. А, мужской киімдер ма? Ой, қасқа, мен ойладым, қыздардың сатып жатыр ма деп алайын деген ғой. А, жоқ, қыздардың ғой. А енді қараңшы, мен бір компанияның қазір заказ түсті де, өзім онда шатағым жоқ, вообще понятия не имею. Енді қазір маған мынандай бір компанияға барып алдақ қойғам ғой, осындай өзім бутигім бар, барлығын істеймін, тігетін цех бар деп. Енді олар маған заказ беріп жатыр. Ой өрнегімен киімдер болу керек дейді да барлығы. Ой өрнек несі болу керек? Представляете, ішінде ғана майка бар ғой, тұрсы бар ғой. Иә. Соның барлығы ой өрнекпен болу керек дейді. Қайдан табам? Ой өрнек көндіш па? Я, я. Ана, нәскейде. Короче, ана бір өзі компания, қазақылықты ұрандатып жүрген бір компания ғой. Солар айтат, рубашкасын шешкенде асына майка шығу керек, майкасын шешкенде ойу шығу керек. Сосын ол майкасын шешкенде денесінде де ойу тұру керек. До такой степени патриот қой. А, құсын, ондай ойуларды білмеймін, ол былай. Қолдан тіктірмесеңіз оның готов ондай табу қиын. Ойбай, сіз ойлаңыз оларда қаншаңыз? 150 персонал бар, соның бәріне тігіп отырады дейсіз ба? Мен тіктім оны абылай, ол швейный цехпен неткен, ол былайынан қиын оны табудан ойумен. Ол готовый оны тіршейінде де ою бар оны құрсын оны. Тіршейға енді ою салмай терен ол үшін. Неге? Ода тұрған не? Қазақстан деген тіршей шығарып не болған жоқ па, сотталған жоқ па? Кім? Осы Қазақстанда, Қазақстан деген тұрмысы сатылымды шығып, одан сатылып шықпай алып тұрады сатылымнан. Қойыңызшы, ой маған бірақ бәрібір ол, маған ақшасын берсе болды, ол кәдімгідей ақша беріп отыр қазір. Заказымды алып, бір одан кейін жауап тастасам болды емес пе, бір 100 миллион кім береді маған? Жарайды, оның 50 миллион жаңағы кісіге бердік деген кезде өзімде де мен сонда алып сатар болып, просто посредник болып 50 доллар алып отырмай ма 50 миллион? Болады ақа. Болады ма? Оның швейный цехпен тігіншілермен ол келісіп нетпесеңіз, оның готовый не айтып келесіз осының андай одна тоннайлардан кейін. Сосын швейный цехқа бересіз, оның оюларды қыстырып береді. Сіз өзіңіз мысалы ер азаматсыз ғой, сіз вкусыңыз бойынша киетін бе едіңіз онда киімдерді? Оюмен былай денеге жағымды әдемі тұрып, әдемі былай виз болса киемін. Бит болса киім, а былай бар ғой, киімнің қымбаты киімде бар, бірақ адамға шүберек әдемі, адамға жараспай тұрса да кимейсің ғой, қанша қымбат болғанмен. Түсінікті. Адамға жараспай киесің. Ал қызыл майка үстінде ақ оюмен? Қызыл майка ақ ою деген білмеймін, бірақ енді көзге әдемі, көзге түседі ғой қызыл деген ақ оюмен. Бірақ ондай ғой, бір түрлі көрінеді шығар. Қызылға ақ қою екен. Аққа қызыл қою әдемі деп қой. Түсінікті. Сізде қазір ең өтетін товарыңыз қандай жігіттердің арасында? Менде өтетін сол рубашка, шалбарымда рубашка ғой көбінесе өтетін. Сол футбол қазір сезон, футбол қазір сезон. Сізде гамаж бар ма қазір жазда киетін? А? Гамаж бар ма жазда киетін? Гамаж бар. Қаншадан тұрады қазір гамаждар? 500-ден ғой. Андай тырысып тұратын гамаждар бар ма? А? Тырысып тұратын гамаждар. Тырысып? Иә. Жоқ, ондай жоқ. Ана аяқта жүн көп еді да, сол жүнді басып тұратын гамаждар керек просто. Е, не болды, қаралпақ? Е, Мейірбек қалайсың, амансың, ретро FM-десің. Ретро FM десің. Ой, Бердах сені танып қойды ғой, сөйлемен бірге. Сол қосылмай ақ қояйын деп отырам. Қосыл деген. Радиодасың? Кетей қоймай. Шынымен не? Мына жақта сенімен сөйлескен Альбина дейтін радионы жүргізетін, Ретро FM жүргізетін журналист қыз. Сонымен алдандыңыз ба, Мейірбек? Мен қазір қойып кетіп едім неге соны? Нені қойып кетіп едіңіз? Алдануды қойып кетпедіңіз? Алдануды қойған жоқ, біраз алданып қалдым. Сендіңіз ба? Сендіңіз ба? Енді ою бар майка киюіңіз керек, қып-қызыл үстінде ақ оюмен. Жоқ, ақ футбол қызыл оюмен.
Я. Келісесіз ғой? Бәрекелді. Сізге көп-көп рахмет айтамыз. Көңіл күйіңіз өте тамаша екен. Даусыңыздан байқалып отыр. Және де ренжімеңіз. Досыңыз Бердақтың өтініші бойынша алдадық сізді қазір. Аман болыңыз әйтеуір. Аха, аман болыңыз, сау бол. Естіп отыр, естіп отыр ғой. Аман бол, ботам. Ер азаматтардың бір-біріне ботам дегені бір түрлі екен енді. Інім ғой, еркелетем ғой. Ботақаным деп па? Алло. Алло. Демей қалды ғой. Жарайды, жарайды. Аман болыңыз, сау болыңыз дейміз. Ал біз эфирімізді жалғастырамыз. Гүлшат, мен сені қошақаным деп еркелетейін онда. Иә? Жігіттер бір-біріне ботам дейді екен. Иә. Қызға істейді екен негізі шынымен. Бәрекелді достар, міне біздің алғашқы сағатымызда осымен аяқталды. Дәл қазір Роза Рымбаева мен Ақбота Керімбекова ханның орындауындағы екі жұлдыз әнімен аяқтасам деймін. Ал келесі сағатта тағы да алдау операцияларының бірнешеуін жүзеге асыратын боламыз. Және де сол эфир барысында бізде заначка ойыны бар екенде естен шығармаңыздар достар. Келесі сағатта жаңа сағатымызда, екінші сағатымызда тілдескенше дейміз. Бізбен бірге болыңыздар, ауыз кетіп жүрмеңіздер. Қызықтың барлығы алда. Сомен бітті ма эфир? Жоқ. Бір сағат бар ғой. Жоқ, радиодағы эфир бітті. Жоқ, радиода да екі сағат. Радиода екі сағат. Ютубта да екі сағат. Бәрінде екі сағат. Че саған радионы мөй тұрма не? Жоқ. Не могу понять деп. Сомен, Бердақ, жаңағы біздің неңізді жалғастырақшы, примерно сондай сөздерден сен табасың деп ойлаймын да мен? Мен мысалы қара, оған дейін сен туралы ойым ондай, қалай, ондай прям жаман деп айта алмаймын. Білмеймін, как-то нейтрально қарадым, жақсы сөйлесіп жүрдім, өзің білесің, съемкада одан бөлек анау басқа программа жүргізіп жүрген кезде кездестік, мысалы талай рет. Бірақ содан кейін өзгеріп кетті, мен ойладым, бұған, значит, күліп қарауға болмайды бұл адамға деп ойладым да мен. Значит, построже болу керек деп ойладым. И сөйтіп жаңағы сен айтасың, елдің бәрі маған строгий болып жатыр деп. Соның барлығы содан деп ойламайсың. Елдің бәрі строгий емес. Менімен араласатын адамдар, өзі араласып келе жатқандар, дальше араласатындар өзі кімнің кім екенін біледі да. Просто менің бір түсінгенім, жалпы айтып отқаным, уақытпен жалпы сыналып келеді дос дейтін. Жалпы менің жолдасым көп, досым аз да. Менің бір басыма күн туған кезде бәрі екі жүзділер, сол бір екі жүзділіктерін көрсетіп кеткен кездерден де өттім да. Сол екі жүзділік өзіңден жоқ деп ойламайсың ба? Мен лично сол кезде сен сөйтіп айтқан кезде мен сенен наоборот екі жүзділікті мен байқанда. Сен қара, менімен басқаша сөйлестің да, сол жерде 21 какой-то жігіттердің көзінше басқаша кейіпте болдың сен. А былай лично қалған кезде сен менімен сөйлеспейтінсің. Вот примерно так это выглядит. Пиарщик, пиарщик дегенге айтқан дүнием ғой, ол қарап отырсаң. Мен саған өзі айтқан, мен сержанмен Зорбайға айтқан пиарщик, пиарщик деп. Сол бізге айтты, пиарщиктер жиналып қапты ғой дедің ғой. Фото да салдың ғой сен инстаграмыңда. Ya? Бәріміз общий түскен фото инстаграмда пиарщиктер деп тұрып салып қойған. Қай пиарщик ұнайды сіздерге деп та. Мен бүгін көріп шыққанмын десең да. Ой, өтірік соқпаш. Жеті мен сол сүйтіп салынғансын. Жоқ, сондай дүние болған. Просто ол жерде сен қабылдауына байланысты ғой әр адамның қалай да. Оны мен қалай айтқанымды сен жалпы оны білмейсің, сен қалай қабылдадың. Мен қалай 20 адамның ортасында қалаймын, 2 адамның ортасында қалаймын. Бір дейді, мен шемен сәлем дүзу. Әйтеуір ондай бір артық не жоқ. Әйтеуір реншіп қалғам дейтін ішінде толып қалғанда әйтеуір екінші күн әйтеуір нәрсе қып шығардық қой сенің. Өппеңді. Көңілің алып қалсам, ренжіме, I'm sorry. Жоқ, мен айтып отырамын ғой. Просто мен мынандай адамым да, Альбина. Мен ренжимін біреуге да. Жалпы адамға ренжимін ба? Мен сол күні жынданамын. Екінші күні бір қатты бір бұлданам. Үшінші күні мен жібере салам. Қош, пайда табам ба деген әңгіме да. Бірақ мынау кеңірдекке келіп тірелген кезде мен тоқтай алмай қалатын кезеңдер болады. Просто мен уже, есейіп қатты бір, есейіп кеткен жоқпыз ғой енді. Кәдімгідей, бірақ қамал алатын жасқа да келдік қой. Мысалы, 13-те отау иесі отыр кезінде ата-бабамызда, 24-ке де таяп қалдық қой енді. Сол бір қазіргі кезеңдерде бір неге өзгеріп жатсың дейтін, адамдарға қарап өзгеріп жатырмын мен просто. Ешкімге жақын болмау керек екен ғой, ешкімге өзің жақын тартпауың керек екен ғой, біреуге көмектеспеуің керек екен ғой деп та. Біреуге бір нәрсе бермеуің керек екен ғой, біреуге жаның ашымау керек екен ғой, шынымен саған жанашитын адамға ғана жаның ашуың керек екен ғой дейтін ұғыммен қалыптасып жатырмын, болды.
қазір сол нәрсеге өзім тәрбиелеп жатырмын. Мынамен аралас, мынамен араласпа, мына жерге бар, мына жерге барма, мына нәрсені істе, мына нәрсені істеме дейтін нәрсе да. Соны айтайын дегенде уже басқаша бұрмалап кетіп жатыр Гүлшатта. Қасағыда айтайын. Кешарық, кешарық, достар, еліміздің басты қалаларында сағат 5, қалаулы әңгіме өзінің екінші сағатын бастады, бізбен бірге болыңыздар. Сонымен Гүлшат, біздегі екінші сағатымыз басталды. Берді қиынды тәжірибелі деп айтайын, тәжірибелі ғой. Бүгін екінші күн білет, бізде екінші сағатымызда дәл қазір тағы бір тақырыпты ұсынатын боламын. Үндемей қалма, өз пікіріңді білдір. Жаңағы жалпы алғашқы немізді қорытындылайық. Қорытындылай келген кезде өз ойыңды тиянақтап, аяқтап айтсаң. Мысалы, әлеуметтік желі арқылы қазіргі сен арасынан еріп келе жатқан және YouTube желісінде көріп отқан бізде жас қыздар бар, кішкентай қыздар бар. Соларға бір ауыз сөзіңді айтсаң. Танысыңдар, жақсы өніңдер өсіңдер, немесе жоқ. Жоқ, әлеуметтік желі арқылы менің ойымша танысудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Себебі ол адамды сен нақты білмейсің, ешқандай, енді ол туралы ешқандай ақпарат білмейсің да, сондықтан ол дұрыс емес деп ойлаймын. Одан да елдің алдында болса да, қалаулым сияқты бағдарламаға келіп, солай жар іздеген дұрыс деп ойлаймын. Түсінікті. Бердақ, сен? Маңдайларыңызда жазылғанды көресіздер ғой жалпы. Мейіріп тұрса ол аша алмайды. Дұрыс деп ойлаймын енді. Жай бір көріп, мысалы үйленіп кету емес қой жерде мақсат таныс білісуге болады деп ойлаймын ба. Түсінікті. Ал дәл қазір біз эфирімізді бастаймыз және де екінші тақырыбымыз айтылатын болады. Бізбен бірге болыңыздар, достар, және де өтініш WhatsApp желісіне жолданып жатқан нөмірлердің есімін, аты жөнін, қай қаладан және оқиғасын толыққанды айтып кетсеңіздер дейміз. Өйткені алдаған кезде сенетіндей, шындыққа жанасатындай болу керек деп ойлаймын, және де миға қонымды әзілдер де болу керек деп ойлаймын. Сонымен дайынсыңдар ғой, дайынбыз ғой. Бәрекелді. Сонымен түсінікті. Бағана Гүлшат, сен де өзің бірдеңе бірдеңе айтқың келді ғой деймін, иә? Ойынды бөліп жібердің. Бердақ айтып жатыр ғой, дұрыс түсінбей қалып жатыр деп. Негізі қалауым бағдарламасы басталған кезде Бердақ алғаш қатысушы болып келген күндері бізде де түсініспеушіліктер болды. Жаңағы эфирден кейін де эфирден тыс сөзге келіп қалған кезіңіз болды негізі, бірақ оны кейін шештік дедім ғой. Сол кезде Бердақ енді өзінің бір ішіндегі сырлармен бөлісіп, солай жаңағыдай... Бағана эфирден тыс ұрсындар ма дегенде жоқ деп айтқансыңдар? Жоқ, енді бәрін келісіп шешіп алдық дедім ғой. Эфирден тыс болғанда қазір есіме түсіп отыр ол оқиға. Енді өзінің жан сырына айтып, солай енді дос ретінде ма білмеймін, енді сырлас ретінде көрді ма сол кезде өзінің қандай жан екенін, не үшін осы қазақ үшін шырылдайтын бәрін толық айтып берген болатын маған негізі. Өзінің қысқаша өмір баянымен де бөлісе кеткен болатын. Сондықтан мен ойлаймын да, ол қызу қандылығы бір жаңағыдай іш. Жаңа досы да қалжыңдап айтып жатыр ғой, шеттетемін қалпақ деген сияқты. Сондай бір нелерден болар деп ойлаймын да мен, кішкене бір шеттету болғаннан кейін. Және өзінің мінезі де соған байланысты бір қояншық деп жатамыз ғой. Yeah. Мінезі негізі шынымен де қояншық Бердақтың. Жүрген жерінде әйтеуір бірдеңе болады десең, е? Сол жағынан табатын шығар енді басына бәлесінде, басқасында жаңа көңіл достарымен айтып жатыр ғой, араласатын мен араласам, жаныма жақындар санаулы ғана деп. Сондықтан да болар деп ойлаймын енді. Бірақ өзгеріп жатса, жақсы жағына өзгереді. Не сенімдімін енді. Көреміз енді. Өмір көрсетеді ғой. Сол Бердақшын бірін түрген алып отырды ғой. Шәмен жағында жүрген сияқты ойланып кеттім. Иә, сол Бердақ пімен болып отыр ғой. Өздерің іштеріңді жетістірмеңдер деп, иә. Мен осы ойды салып бердім, онда айтып отқан жоқ. Жоқ, енді жетістірмеңдер деп па? Сонымен достар, қалаулы әңгіменің екінші сағаты да басталды. Иә, өздеріңіз байқасаңыздар, уақытты енді талқылап, осындай бір пікірталаспен, оңды солды барлығын әйтеуір қамтып отырып жүргізсек, эфиріміз тез өтеді. Байқаған боларсыздар, алғашқы сағаты да лезде өте кетті. Енді екінші сағатында дәл қазір өзім білгім келіп отырған, бұрын соңда айтқан едік, осы жерде талқылаған болатынбыз. Несиеге той жасаған дұрыс па осы жалпы, Гүлшат? Сенің пікірің?
Несеге енді қалай болса да негізі тойды жасаған дұрыс деп ойлаймын өзім. Айтып жатады ғой, баласына бір той жасап бере алмай, бұл өмірден өтіп кетті қанша ата-ана деген сияқты. Ол несе деген ол жабылатын дүние. Қазақ деген өзі ол тойымызбен танылатын тойымыз, кәдім қазақтың тойы бітпесін деп жатамыз. Тойымызбен көш бастап тұрған еліміз ғой негізінде. Туылғаннан кәдімгідей көзің жұмылғанша тойлап келеміз. Сондықтан мен ойлаймын, ол несеге той жасаған дұрыс жалпы. Несеге болсын, басқаға болсын, не істеп болса да әйтеуір тойыңды жасаған дұрыс. Молодец. Шамамен қанша адам болу керек ол тойда? Ол тойда енді білмеймін, енді минимум бір 200 адам шығар деп ойлаймын мен. Себебі молодец, ақша көп болады. Енді себебі енді бізде Маңғыстауда негізі солай көп шақырады деп па? Айтпақшы, кешір, сөзің аузыңда, енді сұрағым келіп отырғаны, мысалы, батыс қазақстандықтарда мен білуімше, егер қыз алып жатса, ата-енесі қыз ұзатуға келмейді екен. Иә, негізі сонда бізде Маңғыстауда қыз ұзатылып кетсе де, алып қашып кетсе де, ата-анасы, жаңа ағалары, әпкелері келмейді. Өзінен жасы төмен іні қарындас, ой, іні сіңілілері немесе жаңағы жеңешелері келеді. Бірақ енді менің ата-анам айтады, өзімен санаулы ғана перзентім бар, сендер қай жаққа кеуге шықсаңдар да, мен барам тойларыңа деп. Ол салт дәстүрді мен аттап барам деп, өзі солай ниеттен отыр енді, көре жатармыз. Тарихын білесің бе соның? Қайдан шықты деген сияқты? Тарихын мен өзім сұрағанда жоқпын, не үшін деген сияқты. Бір ел, бір отан, бір салт. Қызын бергенде бармақ түгілі анау, егер ниеті болып, мысалы, қыздың ниеті болмай күштеп алып қалып шығып кетсе, онда құдасын барып төмпештеп тұрып ұрып алып кететін құдалары. Сондай болған мысалы. Ол жағын шынын айтайын, мен негізі сұрамаппын, қызық көріп те не үшін бармайды деген сияқты. Бізде білем сондай не бар екен, дәстүр бар екен, бірақ оны мен артын қуалап білуге тырысқанда жоқпын. Себебі ата-анам айтты, мен барам дегеннен кейін маған да бір аса қызық болмаған шығар деп ойлаймын. Бір жағынан мен өзімді, білмеймін енді, ішкі интуиция деп жатамыз ғой, ішкі түйсік деп, өзімді білмеймін бір Маңғыстауға күйге шықпайтын сияқты көрінем. Неге? Сол үшін шығар енді. Батыстың қызы батыстан неге қашты деп? Енді мен ол жаққа күйге шықсам да, ол жақта тұрмайтын айдан анық енді. Алматыда немесе Астанада тұрам деп өзім жоспарлап қойдым, ол жоспарымнан таймай. Бір адайдың жігітін Алматыға келіп көшірмесем, ол жаққа бармаймын дейсің ғой? Міндетті түрде Маңғыстаудың атын шығарып, сол еңбегін басқа жақта да сіңіруге болады деген ниет қой. Бердақ, ал сен қалай ойлайсың, тойды несеге жасаған дұрыс па? Дұрыс емес деп ойлаймын негізіше. Мен көріп жатамын да, 7 жыл болды да той басқарып жүргеніме. Көріп жатам, анау үйленіп кетеді, сонша бір 4 миллион 5 миллион ақша алып, кредитке алып, одан күн бір жыл болмай ажырасып кетіп жатқан жанұяларды көремін да. Оны ажырасып кеткеннен кейін де төлей береді да жігіт. Мен ана күні ойланып отырып айтамын ғой, балдар айтады, қуасың сен дейді да. Үйленіп жатқанда қыз бен жігіт деймін да, Альбина. Ана қызға кредит алып беру керек деймін да. Қыздың атынан кредит алу керек 5 миллион. Жігіт бірақ төлеп отырады. Сосын қыз кете алмайды үйіне деймін ғой, қандай өлең жоқ көрсе де қыз кете алмайды. Иә, 4-5 жылда мысалы төлейтін болса, 4-5 жылда 4-5 жылдың ішінде уже кетемін деп жүргенде уже 3-4 баласы болады да қасында, уже ана бала әкесіз өспетін дейтін ой болады мысалы ше, деп ойлаймын да. Просто өзімді енді әзілдеп жатқаным ғой енді. Несие алмайсыз деген дұрыс сұрақ деп ойлаймын. Менің өзім тойдан звондап жатқан кісілер мен тойларына барған кісілердің өздері де білетін шығар жалпы. Мен өзім бағамды айтамын, осыншаға шығамын осындай, сосын маған айтады, қазақты жүрген азаматсың ғой, біз осындай еді, мына жақтан ақша кетті, мына жақтан ақша кетті, мынандайға келіп берші өтініш дейді. Сен келісесің? Мен барам. Сен сұрайсың ба, той несеге ма, әлде қалай жасап жатсыз деп? Жоқ, мен арақпен барақсыз ба деп сұраймын. Мен халал ма харам ба дейтін сөзді айтпаймын, арақпен барақсыз ба деп. Сосын осында кредит алып жатыр, не дейді, осынша беремін дейді, жарайды деймін да, мен құба қып бара салам. Одан ешнәрсем кетпейді. Мен сол келген 200 адамның бір 10-ның ақ батасын алсам жетіп жатыр да, мен дальнейшімді той басқара беремін да. Ал егер мен тәкаппарланып, маған анша берсеңіздер барам, бермесеңіздер бармайым деп қалатын болсам, ертеңгі күн болашағым не болатынын Алла біледі, той басқара аламын ба. Қазіргі таңда бірақ мен телефонға жауап бермеймін.
Неге? Администратор бар. Бүте шоуда енді, бізде администратор Жібек дейтініңіз бар, сол жауап беріп отырады. Олар ұрсат просто маған. Сіз арзан қалай бересіз, сіз көңіліне қарайсыз, онда өздерің сөйлесіңдер дедім, болды. Статусың өсіп атыр екен ғой. Жоқ, енді сөйлесті дегенде енді халықпен бірдейміз ғой, дегенменен олар барады. Просто мен туысқан, таныс дейтіндерге ақша айта алмаймын. Мүлдем ақша айта алмаймын. Мен қазіргі кезде туда обратно билет алып беріңдерші, маған дейтін сөз зорға айтып жүрмін. Бірақ 10 рет ойланып, бір рет айтамын оны. Қаным қиын болады да маған, ой, ақшадан өлдің ба, не деп айтып қала ма деп қорқамын да, бірақ менің жұмысым. Мысалы, өзің айтып жатсың ғой, енді туысқан, таныстарға ақша айта алмаймын дейсің. Мен тоймағаншаға жүргізіп бересің қыз ұзатуды. Берсең бересің, берсең бермейсің, сарқыт жинап кетемін десең да, мен ақша сұрамаймын. Бергің келмесеш? Бергің келмесе бермейсің. Рахмет дейтін сөз мені өзіме жібереді. Болды, болды. Осы жерде міне Бердақтың сөзін алып алдым қазір. Миллиондаған тыңдарман алдында және YouTube желісінде көрмен көе алдында бір жұмысын бітіріп алдым, жақсы болды. Мен ақша айтпаймын. Әрине қалжың ғой. Қалжың Бердақ дәл қазір ретрофм Қазақстан әуе толқынында Мадонна, одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз, бірге болыңыздар. Мадоннадан кейін әңгіме айтқан қалжың ғой, қалжың. Ертең тағы ойлап қалма. Сондай да, мен айта алмаймын оны просто ше. Ақшаны. Ертең мен оның көзіне тік қарауым керек қой. Айбина маған 200 мың бер, басқарып беремін. Мен 200 берсең басқарып беремін. Пасовойский 180-ге барып беремін деймін да. Ол ертең күні ашты қынжылтатын дүние да. Ертең сосын. Қойшы, бекер айттым деп па? Иә. Еще мынандай қылам ба сосын? WhatsApp-тан жазып жіберем, Альбина. Мынаны салып жіберші Инстаграмға деймін ба? Мысалы да, жалпы да. Мысалы, аралас бол, сыйласу ақшамен, атақпен тұрмайды. Ол менің ұғымымда адамдықпен тұрады. Ақша табылады. Сен біреудің тойына тегін барсаң, ертесіне қымбатырақ той түседі саған. Құдай беріп тұр, өзі дайындап тұр да. Мысалы, мен жолдас балаларымды маған ұрсады. Мысалы ше, мен айтамын, тойыңа қонақ болып барайшы. Мен тамадан өзім ақ көтеріп отырайыншы. Мен көп жолдас балаларымның тойын өзім жүргіземін. Мен айтамын, мен мейман болғым келеді, мен отырғым келеді деп та. Мысалы, менің мынандай да, кезінде мен 2012-де 2013-те той басқарып шыққан кезде елемеген туыстарым қазір тойына шақыра алмайды. Мен әкемнен аса алмаймын, шешемнен аса алмаймын, шешем мен әкем уәде беріп қойғансың, барам. Мысалы ше, менің өзімнің жақын тұтатын ағашым бар мысалы да, жақын тұтатын ағам бар деген сияқты ағайыным да, тек соларға мен бара аламын, ал басқасына барғым да келмейді. Шыны керек та, кеше кім еді мына берді, ей мынау да той басқарып жүр ма деген сияқты да, әңгіме айтқан адамдар бүгін тойына шақырғысы келеді. Дәл қазір енді тақырыптан ауытқып кетпей тұрған кезде айтайық дегенім, өзің айттың ғой мысалы, несиеге қарсымын дедің, ал жағдай жоқ, бірақ той жасағысы келеді, жалғыз ұлы көз жәутеңдеп ол тұр, келіні тұр жаңадан, көптен күткен келіні, олар қалай жасау керек? Соны той жасамау керек па мысалы, несиеге болмаса? Жоқ, үйленетін кезде ниет қылу керек қой. Жалпы бір жыл алдым ба, бір жинап қамданып дейтін ұғым бар да, ол несиені алып ертең одан да басқа несие жетіп жатыр да біздің қазақтың да. Ана үйін ипотекаға алды, телефонын алды деген сияқты да. Мен көп көрем. Менің өзімде мысалы, қолымда ақшам тұрса, бір телефон алайын десем, қимаймын сол ақшамды. Мен басқа нәрсеге жаратайыншы деп та, несиеге айына бір 21 мыңнан, 25 мыңнан бөлуге қойшы деймін да. Жүре берейінші осы телефонмен. Несие мүлдем алмайсың ба сонда? Алып көрмегенсің. Каспирет бар. Енді ол да несие ғой, мысалы. Каспирет бар енді, ал былай несиеге бір жоламаймын да, бір карталар бар, неге жоламаймын өзіме, бірақ алатындарды білемін. Білмеймін енді шынымен де, егер папа несие алмаңыз деп ақшасы жоқ болса, ол шынымен қалай жасайды өзің, ойлашы енді. Сен айтасың алдын ала ойлану керек деп, бірақ өмірде неше түрлі жағдайлар болып қалады ғой. Әңгімені ашу керек, мысалы қыздар көтеріп қоятын кездер болады, иә, екіқабат болып қалады қыздар, сол кезде жігіттер прям срочно үйлену керек қой мысалы жігітке. Сондай жағдайлар болады, ол өмірде бар жағдайлар ғой, өмірде бар ситуациялар. Немесе аяқ астынан әкесі немесе шешесі ауырып қалады да, той жасау керек, үйлену керек бала, себебі әке шешесі жаңағы келінді көріп қалу керек деген сияқты. Сол үшін мен ойлаймын, ол несиеде тұрған ештеңе жоқ деп берді.
Сонымен достар, дәл қазір алдау операциясымен келіп, біздің қызықты әңгімемізді үзіп жіберуге тура келді. Баяғы сол несе туралы әңгіме болып жатыр. Кадр сыртында да, кадр ішінде де осы несеге жасалған той қаншалықты дұрыс және бұрыс дегенде. Гүлшат, әлі де қояр емес. Жалғыз ұлы болса, жалғыз қыз болса, жасау керек жағдай болмай бара жатса, несе алу керек деп. Ал Мерда қайтады, алдын ала қамданған дұрыс. Енді дегенмен де үйленуге ниеттеніп жүрген адам, алдын ала ақшасын жиып жүргені дұрыс дейді, неседен гөрі солай жасаған той берекелі дейді. Иә? Дұрыс па? Екеуінің пікірін айтып сатым ғой деймін. Қысқа-нұсқа. Ал енді дәл қазір WhatsApp желісіндегі келген нөмірлерді теру үстіндемін достар. Яғни алдау операциясының кезекті саны деген сөз. Темірхан есімді тыңдарманымыздың нөмірі бар. Шымкент қаласында екен. Енді телефон тұтқасын алса екен дейміз. Өйткені оқиғасы өте қызықты. Алло, Темірхан. Қалайсыз? Жақсы. Темірхан, сіз ана сынған телевизорларды алады екенсіз қой, а? Қандай? Сынған. Қандай? Экраны сынған. Жоқ, аты қандай? Көп қой аты. Құдай, біздің үйде білесіз бе қаншама телевизор бар. Аттарын айтпай қойын қазір. Жоқ, сіз атын қайтесіз, сіз қабылдайсыз ба, қабылдамайсыз ба, соны айтсаңызшы. Неге? Сіз қабылдайсыз қой. О, мына кісілер қатырады. Әкең настроение жоқ. Атын айту керек оған. Иә. Енді біз эфирде жарнама болып кете ма дегенім ғой, сол үшін айтпай отырғанбыз. Тағы да хабарласып көрейік қазір енді. Қоймаймыз. Аты советский десе. Иә. Атверкіне айналдыратын бар ғой, каналдан алмастырып десе. Черно-белый экранмен бар. Черно-белый арты десе. Коллекция қылып. Қоңырау бар да. Алло, Темірхан? Неге телефонды неге тастай сабатсыз? Мен сізбен адам сияқты сөйлесіп отырмын ғой. Жоқ, мен алмаймын, рахмет. Неге сөзімді білмей тыңдаңызшы? Бізде үйде 8-ге жуық телевизор бар, экраны сынып тұр, ол плазменный телевизорлар үлкен кәдімгідей. Аха. Аласыз ба плазменный телевизор? Жоқ, плазменный. А енді қандай аласыз? Ау? LED экран аласыз ба? LED экран аласыз ба? Ондай да бар, ондайдан үшеуі сондай LED экран. Қаншадан аласыз, оны қалай қабылдайсыз? Мен көрейін да, қайтадыз. Мен Алматыдан хабарласып тұрмын сізге. Мен Шымкентте ғой. Иә, білемін. Сіз Қазақстан бойынша алады дегеннен кейін хабарласып отырмын ғой. Иә. Просто былай қараңызшы, мен осы нөмірде WhatsApp бар да. Соған жіберейін ба? Иә, осы модельден жіберші. Хорошо, менде қазір қараңызшы, мынандай болып тұр да оқиға. Темірхан, мен ана телевизор көремін ғой, сериалдарды. Сол жақта ана әдемі кореец актерлар бар ғой, сол экранға түрі әдемі болған кезде жүгіріп барып сүйіп алғым келіп кетеді, шыдамай барып соны сүйіп жіберемін ғой. Байқұс күйеуім бейшара қызғанаттан экранды жұдырықпен бір қойып сүйтіп сындырып жатыр. Ол жарайтын сияқты, бір жағын істеуге болады. Оны істеуге бола ма? Иә. Жоқ, сіз істеп бере алмайсыз ба оны? Жоқ. Ала бересіз. Сіз асығып тұрсыз ғой деймін бір жерге. Иә. Қайда асығып тұрсыз? Дәретханаға ма? Темірхан мырза, бұл сіздің досыңыз өтініш білдірген еді сізді алдауға. 64-23 нөмірмен аяқталатын абонент осы сағаттың соңына дейін өзі хабарласып бізден кешірім сұрайды деген ойдамыз. Енді болмай жатыр бүгін, енді көз тиді ау деймін біздің осы алдау операциясына. Ілиясты жоқ бір аластырып жіберетін, иә? Бердақ, сен бата беретін нең жоқ па? Жарайды, алыстау емес. Ойнайтын дүние емес қой, мен істей алмаймын ба. Не істей аласың? Яқан тамақ әке, тамақ жеп алайық, содан кейін бата беремін. Ана жақта бар ғой менде. Құрғолға бата жүрмейді ғой. Шынымен ба? Құрғолға бата, шапан жақ. Болды, онда қазір ұсталдың. Дәл қазір достар, Ретрофм Қазақстан әуе толқында шағын жарнама, одан кейін Жебе тобының Қайықта деген әнімен эфирімізді одан сайын әдемілей түспекпіз. Және одан кейін бізде алдау операциялар болады, сәл күте тұрыңыздар. Қызықтың барлығы алда. Түдіш. Тамақ дедің ғой, Бердақ. Шапан сосын тамақтан кейін. Аңғара шапан деп қоса сал. Да. Тамақ қазір алып беремін мен. Сол. Қалай несиемен істейді адамдар? Ойланшы, қалай несиемен істейді адамдар? Қалай істемейді? Сен сол несиеге істеп жүрген тойларға барасың ба? Барам ғой, жоқ, енді түсіндіріп айтып отырмын ғой, бармау керек деп.
Бармау керек, бармау керек емес, сен де нәпақаңды табу үшін барасың. Жоқ, я, түсініп тұрмын. Ол кісілер де нәпақасын жинап алып дайындалу керек дейтін ойда. Я, біздің қазақ өзгеден қалып қоймайын, ана ағайынның тойы нандай болды, менің тойым нандай болды дейді да. Несие алып, сөйтіп істейді, жарысып та. Бір-бірінен өткізіп, мысалы ше. Несие мен істегенше жалпы істемей ақ қойған дұрыс деген әңгіме емес. Несие алмаған дұрыс деймін да мен. Несие алмаса қалай істейді енді? Біреуге алақан жайып, жаңа абыройын түсіріп сұрағанша, несие алған дұрыс деп ойлаймын. YouTube желісіндегі көрермендер, Бердах айтты тамаққа кел деді, бата беремін деді, тамақ алып келдім міне. Тек қана сен ғана сондай принципиалды деп ойлайсың ба, қалтаңда не бар деген сияқты, көрсетеміз, әкелеміз оны. Не жоқ па? Плов деп қуып отырсаң да. Ал батаңды бер енді. Батаңды бер. Бисмиллях рахман рахим. Дастархандарың ашық болсын, оттың басы мерекелі болсын, көп берсін Аллам, көл берсін, несібелерің мол болсын. Аллам жақсылар, жанастыр, жамандарды адастыр, нетілесек тілегімізді қабыл етіп осы ретро FM-нің гүлденуіне, жарқыруына әрбіріміздің септігіміз тисін, ешқашан тынысы тарылмасын. Алдау операциясы туралы айтайын. Алдау операциясында алданат, алдансын деген ауру. Алданатын адамдар көп болсын. Алдау операциясында жалпы ішіне шайтан жын кіріп кетпесін, періштелер қолдап тұрсын да, жүрекпен алданбасын, просто сыртпенен, көңілменен алдансын. Амин. Ондай батады білесің бе? Жоқ, алдау операциясы қостыңа қалай кетті? Енді мен сол үшін сұрадым ғой, басқасына маған бәрібір. Екеу әңгіме айта тұрыңдар онда да. Қалдыр өзіме де. Маған да қалдыруыңды ұмытпа. Вот Бердахты көрдіңіздер, ятсыз бізде қазір тікелей эфир, YouTube-та көрермендер көріп отыр, я? Сонда этика, эстетика деген жоқ, тамақ жеп отыр. Тамақтың ұят жоқ қой? Деп, өзіне подставлять. Ұят жоқ деп айтып отыр ғой. Өзі әкепер өзі подставлять етіп жүреді дейді осылай Альбина. Анау, аз жесін деген ғой, аз жеп маған көп қасын деген ғой. Бір екі ауыз істем болды. Сөйтсем жоқ болады ол. Иә? Сенен кейін тамақ жеуге бола ма? Иә, сары карточкам бар. Альбина өйтіп. Жоқ ана, не емес па? Қалып көрші аға. Әртүрлі қыздарға бармайсың ба? Әртүрлі қыздарға бармайсың ба деген ғой. Болды онда. Қазір енді. Ас батпай қалды ғой бердақта. Сол батпасын деп әй айтып отырмын ғой, өзіме қалсын деп отқам ғой, жеп отыр. Жеп алын деген ғой. Же, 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 бердақ ойнап отыр. Болдым, болдым. Неге же? Әш айтып отырмын мен, тоқтым негізі. Жейін деп едім, бір ауыз істейін бірақ. Біреу ауыз істейін әкелгесін деп едім ғой. Деп па? Сөйтіп жіберді ғой кәдімгідей. Сонымен достар, қазір алдау операциясын бастаймыз, көреміз. Алдында естеріңізде болса, Ілияс осы жерде бір аластағаннан кейін сәтті өткен еді, телефон тұтқасын бір гудоктан көтеріп, шынымен де жақсы болған. Енді бүгін Бердахтың батасы қалай жұмыс істейтін көретін боламыз. Өзіңе күмәнданып отқан жоқсың ба? Ойланып отқан сияқтысың. Жо-жо-жо, нәрмен. Сонымен өз кезең күтіп отырған жандар бар, өте көп достар, сәл күте тұрыңыздар. Мүмкін сіздің туысқаныңызды, сіздің жақыныңыз немесе досыңызды алдап қалармыз. Сондықтан да ауыз кетіп жүрмеңіздер, YouTube желісін өшіріп тастап жүрмеңіздер. Керісінше қосылыңыздар, тіркеліп тұрыңыздар. Өйткені біз енді кез келген сәтте осылайша алдау операциясын жүзеге асыруымыз ықтимал. Дейінші. Батаға алдауды қосып жүрмін. Дәл қазір Шамша ағамыздың керемет әнімен эфирімізді жалғастырудамыз. Сонымен достар, қалаулы әңгіме өзінің жұмысын жалғастырады, және де жаңа кадр сыртында бізде Бердах өз батасын берді, кезекті алдау операциясы жүзеге асады деген ойдамыз. Қолдан келгенше қызықты етуге тырысатын боламыз. Сонымен батаң үнемі жұмыс істей ма? Істейді. Тексереміз ба? Иә. Бірақ екі рәкет оқып алып бата берген дұрыс болады еді. Жарайды, енді дінді бұнда қасын қараластырмай қояйық. Дәл қазір мен нөмір терудемін. Кез келген хатты аштым. Сол жақтағы бір жіберген нөмір терусіндемін. Астана қаласында жұмыс істейтін Гүлзира деген кісі аспазшы болып жұмыс істейді екен. Дәл қазір сол кісіні осы пирожкиға 100 штукқа заказ беріп алдаңызшы дейді. Алло? Алло? Гүлзира тәте? Қалайсыз, қалыңыз қалай? Жақсы. Гүлзира тәте, сіз ана неде... Ой, қандай еді, ұмытып қалдым, жарайды. Неде істейсіз қой мейрамханада, иә, повар боп? Иә. Аха, маған сол пирожкиға заказ керек еді. Пирожкиға? Иә, иә, иә. Кімсің сен?
Мен сіздің жаңағы администратордан телефон алдым, повар номерін беріңізші дедім, сізді кім берді ғой? Кім берді? Сіздің администраторларыңыз берді. Администратор менеджер, сен саған пирожки керек болып тұр ма? Я, мен пирожки болғанда мен айтым повар номерін беріңізші дегем, сосын сізді кім бере салды да? Өйткені маған повар керек. Бізде мынандай қазір біз Астананың шет жағында тұрамыз, анау аэропортқа баратын трасса жақта үй салғанбыз ғой. Yeah. Сол жақта біз есіктің алдында менің, короче, құдалығым ғой, былай айтқанда. Сырға салайын деп жатыр маған. Я замуж мухожу. Можете поздравить меня. Рахмет, рахмет. Сол енді бізге повар керек болып тұр үйде. Повар не тамақ жасауға ма? Я, я, я. Қазыма тәжірибеде соған берейін. Ол кісі кім? Ол повар да кетпей береді. Бәрін, аты кім? Гүля тәте. Кім? Гүля. Гүля тәте ма? Yeah. Гүля тәтеге беріңізші. Қазір беремін. Алло. Алло, Гүля тәте. Алло. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба. Менің есім Сабина болады. Менің тойым келе жатыр. Мені құттықтасаңыз болады. Ага, рахмет. Маған повар керек. Енді біз құдалықты үйде өткізейік деп жатырмыз. Аэропортский трассаның бойында біздің үйіміз, новый үй. Ага. Сол жақта бізге повар керек, үйде тамақ пісіретін, пирожки пісіретін. Пирожки болғанда типа қандай пирожки? Без разницы. Без разницы. Мамам айтады, ана құдалардың аузы арандай, тойдыру керек, тойдыру керек деп айқалай береді да. Сол маған сен повар тап, который тойдыратын деп айтты да, и мен сосын және сол сіздерде тамақ ішкен ғой алдағы ресторанда. Сол администратордан сұрап номеріңізді алғанмын, жаңағы кісінің Гүлзира тәте номерін алдым. Сол енді тамақ болғанда қандай тамақ керек сендерге? Плов, лағман, манты, что-то. В смысле плов? Тәте, у меня же праздник, пловты ондай кезде пісірмейді ғой. Ну, бешбармақ это другое дело. Сосын ана где-то бір 30 адам. Алло. 30 адам, 30 адам. А? 30 адам. Ады сындырватсыз ба, не істеватсыз? Жоқ, жоқ, жоқ. Нет, ысқалқа түсіп кетті. А-а. Давайте мен сізге сосын жұмыстан соң хабарласайыншы. Аха. Сосын біз былай істейік дегенбіз ғой, қараңызшы. Сіз иттің етін дайындай білесіз ба? Жоқ, ондай дайындай білмеймін. Біз просто ана құдалардың бәрі көп ет жақсы көреді екен да, соны ойлағанбыз ғой, ана есіктің алдында жүрген дворняшка иттер бар ғой, соның барлығын ұстап, сойып, соны дайындап бере салсақ деп ойлағанбыз ғой, потому что қой қымбат болып жатыр. Ау? Там же разница большая между баранины и тем мясом. Нет, мне сказали, егер как минимально типа 4 сағат қайнатса иттің етін, жұмсақ болады деп. Жоқ, жұмсақ болуға жұмсақ болады, там этот запах все равно будет. Иттік ма? Да. Көрмеші? Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Менің қызымның ұзату еді ғой, құдалық. Құдалар просто мына қыз түсінбей жатыр, құдалар кәріс просто. Қой десе қоймай атыр. Сол иттің етін жейміз деп қоймай атыр. Пап, что говоришь? Ну, тогда другое дело. Ну, корейские блюда нет. Что, иттің етінен бешбармақ істей алмайсыз ба? Бешбармақ істеймін, почему істеймін? Қамырға еш нәрсе бір пайдасын андай зиян тигізбей ма? Ну, мен айтып тұрмын ғой, там все равно запах будет, там просто по-корейски надо там. Бұларға бар ғой, оларға бәрібір шығар, біздің ұлттық тағам айыра алмайды шығар, олар ше. Иттің еті мен макаронды қосып жіберсек болмай ма екен? Ну, я не знаю, но это надо встретиться и поговорить. Соны, аха, жо, бір нәрсе, мына қыз түсінбей жатыр, мен бермеймін қызымды кәріске десем, мына қыз кетпесем болмайды дейді, Кореяға оқып келген ғой, сияқты тауып алған, аналар қазақша білмейді. Соны бір нәрсе қылу керек та, мыналар бір кәдімгі тойға дейін бармау керек, мен ана ағайындарыма көрсете алмай отырмын, бір екі-үш кәріс барса болды, мыналар жиырма келейін деп жатыр. Білмедім, бірақ та мен кәрісшені айта алмаймын. Если соған қойдың етімен араластырып пісіріп бер десе, мен пісіріп бере беремін, просто за последствия потом я не буду отвечать. Алло. Алло. Да, да. Апа, қалайсыз? Мен мына қыздың мамасымын ғой, мына күйеуім түсіндіре алмай жатыр ғой деймін менің.
на бізденді құдаларымыз айтты ғой кәрістен деп. Енді ана сол ана қойдың орнына итті құрбан қылу керек болып отыр да бізге. Итті көп оны өсірдік. Сосын ана мори продукт сондайлар пісіресіз ба? Жаңа асминок бар. Сіздерді, сіздер чеп повар деп айтқаннан кейін біз енді сіздерге ғана хабарласа. Жоқ, бізге жаңағы мынаяқтан табу қиындау болып жатыр да, біз ақысын берсең боқсын шығаратын сондай адам керек болып тұр да, бізге ше қыздар ақшаны аямаймыз, бізге самый главный пісіріп беретін адам керек. Бір итің болсын, мысың болсын, неңді болса да пісіретін осы қыздар деп сендердің номерлеріңіз. Қанша сұрасаңыздар да береміз. Ол жағынан уайымдамаңыздар. Ит, мысық, бірақ андай сондай біз енді қазақтың жемейтін тамақтарын жеп тұр ғой бұл албастылар. Соны бір бізге бір пісіріп берсеңіздер әдемілеп дәмін шығарып. Жарайды, мен нетіп көрейінші. Сұрастырып көрейін. Нелеріңіз, қашан құдалықтарыңыз, или тойларыңыз? Бізге енді 30-ында болады, бірақ енді алдын ала келіп дайындай берсеңіздер болады енді. 30-ында болатын болса, 30-ына дейін еще уақыт бар ғой, почти 15 күндей уақыт бар ғой еще. Жоқ, 15 күндей уақыт бар ғой құдалық, бірақ сонда да енді оның алдында да келетін қонақтар бар да Кореядан. Содан сіздерді алдын ала біз сөйлесіп қояйын дегеніміз ғой, табу қиындау болып жатыр. Біз ақша проблема емес, жағдайымыз бәрі жақсы. Тек қана бізге сол ит мысықтардың бір несін жасап берсеңіз тамағын әдемілеп. Сіздер енді жаңа келісіп отырсыз ғой жасайын деп. Қанша сұрайсыз, соны айтып берсеңіз енді. Жоқ, мен қанша сұрағанда бірінші оны көзбе көз көрісу керек, кездесу керек, сосын оны сөйлесу керек. Осы телефонмен разговор. Жақсы, кездесеміз ғой. Сіздер екі поварсыңдар ма? Біз екі повар болғанда біз сока восточный істейміз ғой, соны айтпақшымын мен сіздерге. А былайша мен ананы по рецепту істеп беремін деп айта аламын негізі. Если рецепт неге қарап по телефону по корейски болса. Иә, оны талқылаймыз, көзбе көз оны талқылаймыз. Бізге мына мен бір минут айтып жіберейінші енді жаңағы нені. Құдаларға бар ғой мына иттің басын кәдімгідей бізге қойдың басын алып келеді, сондай қылып кәдімгі беру керек, соның бәрін сұраңызшы, істей ала ма? Жарайды, аха, сұраймын. Құдағыда дегізген құйрық бауыр жегізген деп білесіз ғой, біздің енді құрбанымыз жаңа ит болып тұр ғой, не болғанда да. Итте құйрық бауыр бола ма? Гүләпке, Гүләпке, Гүләпке. Я, Гүләпке, телефон тұтқасын қоймаңыз, бұл қалаулы әңгіме Ретрофм Қазақстан әуе толқынан сізді алдап отырған Гүлшат Бердақ екінші маусым қалаулымның қатысушылары. Танушы ма едіңіз бұндай кісілерді? Біз бүгін сізді алдадық, сіз алдау операциясының құрбаны болдыңыз. Енді сендіңіз ба, қаншалықты шындыққа жанасты бұл әңгімеміз? Иә. Сенбедіңіз ба сонымен? Алло, Гүлі ханым, қайдасыз? Реншіп қалдыңыз ба бізге? Алло. Алло. Реншіп қалдыңыз ба бізге? Алло, өкінішке орай үзіліп кетті ғой деймін, бізді тыңдамай отырған сыңайлы. Жарайды, ең басы енді әзір екен айтып ескертіп үлгердік деп ойлаймын. Дәл қазір Ретрофм Қазақстан толқында достар, әдеттегідей кезек тамаша туындыда бұл жолы Сандра жалғастыратын болады. Ал сол әннен кейін тағы да егер ыңғай келіп жатса, жарнамаға дейін тағы бір жанды алдап үлгерерміз. Сонымен Бердақтың батасы өз жемісін берді. Бәрекелді. Сен мен бата ма, күмәнің бар ма не? Иә, күмәндің бар. Саған бата бер жесем қазір Ретро FM-нен шығасың деп бірден тойың бар. Тұрмысқа ма? Давай, давай, көрейік. Давай, көрейік. Қой. Асығып жүрген ғой? Асығып жүрген ғой, как раз бәрі қашан-қашан. Қой деп қойды Гүлшат. Мынаяқта тұр ғой. Маған берші бірінші Альвинаға емес деп тұр ғой. Сен кірмей тұр ма? Айтпақшы, бізде мынандай демеушілерімізден иә не бар? Сертификат, бұл ішінде 10,000 теңгелік сертификат. Тектен тек емес, достар, бос емес. А мен мынаны төбемде камера жоқ еді ғой, да? Жоқ, сен қай. Мынаяқта, мынаяқта ғой, да? Жоқ, просто ойлағанмын, мынаяқта жансыз отырмын да адамдармен. Это оң отырма деген болсын. Міне, 10,000 теңгелік. 30.
Он кімге берем? Қазір айтат. Беге. Ой, түдіне ойлап тұрсам шолақ екен. Жоқ. А? Неге осы телефонға жабысып аласыңдар? Сонымен қарап, ойбайлап отыр просто. Сонымен жалғастырақ, енді несе туралы ақыр сөз қозғалды. Мысалы, жаңа Гүлшат енді Бердақтың пікірін түсіндік, иә? Несе алынбаған дұрыс деді, өзіңнен сұрағым келіп отқаны, қандай той болмасын, несе алған дұрыс дедің. Жасалыну керек жағдай болмаса деп. Ал енді Бердақтың айтқаны бар ғой, мысалы ретінде. Ажырасып кетіп жатқандар бар. Жоқ тойдың, мысалы, нәтижесі жоқ тойдың несін төлеп, несесін төлеп жүргендер бар. Бұл жерде енді кім-кімде үйленген кезде, тұрмысқа шығатын кезде ажырасам деген мақсатпен шықпайды ғой. Тойда да олай жасамайды, қуанышын олай бөліспейді ғой ешқандай жан. Сондықтан ол бір мен ажырасып кеттім, сол үшін мен бекер алыппын, несен одан да той жасамау керек екен дегеннің өзі қате шығар. Себебі сен жаңа қай қуанышыңды да орталарыңа бөліспесең, ағайын туған басын қоспайтын болсаң, онда бұл өмірдің бір жаңа қызығы да кетіп қалады деп ойлаймын мен. Себебі ол үйрену той деген ол тем бол жасалу керек той деп ойлаймын да мен. Біздер мысалы сау кесер, шілдехана, бесік той кез келген тойды дүркіретіп жасаймыз негіз қазақтар. Ал үйлену тойды ол жасамай қалу немесе жаңа қол ұстасып шетелге кетіп қалу дегенге мен өзім қарсымын. Шетелге сен қай жаста болсаң да бара аласың. Қазір мысалы ондай жеңілдіктер де көп шетелге баратын. Сондықтан несені алып болсын, қанша, қандай сумма, қандай көлемде болса да несені алып жасаған дұрыс шығар. Артының өзіне қарашы. Кредит. Қара, үйге кірді ит дейтін сіз ғой. Өзіңнің ойыңнан құрастырып алған дүниең ғой енді Бердақ. Қазір кез келген сен қазір сұраш, кез келгеннің басында несие бар. Той жасамаса да бір дүние мүлікті алған, немесе көлік алған, үй алған жандар бар. Біздерде енді несие алмасаң кішкене қиынырақ жағдай жаңағыдай. Бірден бәрін дұр. Біздер біреу той жасаса да содан асырып жасағысы келеді біздерде бәрі. Жарысамыз ғой. Жарысамыз мысалы. Әртістерді шақырғысы келеді. Олардың гонорарының өзі қаншама тұрады. Жалғыз ұл болмаса да, жалғыз қыз болмаса да, әр баласына өзінің бір ортақ, өзінің несібесі деп айтып жатамыз ғой. Сондай бір өзінің несібесімен келетін тойды жасап бергісі келеді. Сондықтан ол несие алады. Қазір дәл осы пікіріңді эфирде жалғастырасың, иә? Сонымен достар, қалаулы әңгіменің екінші сағатын ары қарай жалғастырайық. 17 сағат 37 минут, бұл Алматы мен Нұрсұлтан уақыты бойынша дейміз. Бүгін сейсенбі, 18-ші маусым дейміз. Бүгін студияда Гүлшат пен Бердақ және де бүгінгі біздің екінші сағатымыздағы тақырыбымыз несиеге жасалынған той туралы сөз қозғаудамыз. Дәл қазір Гүлшат жаңағы бастаған пікіріңді қайталап өтсең дейміз. Енді айтып жатырмын ғой, мен қандай той болмасын, біздер бір-бірімізден жаңағы асырып жасаған қалайды. Ата-анамыз да, өзіміз де мысалы. Жарыс дейсің ғой өзара. Анау тойында ананы шақырыпты, анау бүйтіпті. Қазір шынымен де ойлап қарайтын болсақ, қомақты қаржын талап етеді той жасау. Оның жаңағы тойды сәндеуі бар, оформление деп жатамыз, иә. Әртістерді шақыру бар, ол әртістердің ішінде тек қана әудек кететін әншілер емес, оның ішінде бишілері бар, жаңа салтанатты түрде торт шығаратыны бар, қызды кіргізетіні бар, қызды шарф салатыны бар. Енді айта берсең, көбен тізбектеп айта берсең, оның бәрі қаржын талап етеді. Егер қаржың жетпей тұрса, несе алғанда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын мен. Бір той жасап бере алмапты ау, тым болмаса бір несе алып жасап бермеді ма баласына деген бір мазағатқа қалғанша, одан да бір несені алып тұрып, кәдімгідей бүкіл ағайын туманың, жақындарыңның басын қосып, достарының басын жинап, өзіңнің абыройың үшін, ата-анаңның немесе жаңағы абыройы үшін әйтеуір бір тойды жасаған дұрыс деп ойлаймын. Ал дәл қазір өзіңде несие бар ма, қандай да бір? Менде несие бар, мен жақында ғана өзіме жаңағы айфонды осыны несиеге алдым. Өзім туған күнім болған күні кеше. Сол туған күніме өз өзіме сыйлық жасадым. Несиеге болса да, мен оны жабы аламын ғой, енді оны уақытынан бұрын жабу деген деп жатамыз. Оны бір қомақты қаржыны бірден шығарып алғанша, бұны несиеге әйтеуір бөліп төлесең, ол білінбей кетеді шынымен де. Айына қанша төлейсің сонда?
Айна 22 000 теңге төлейм. 22 000 теңгеден. Мхм, түсінікті. Бердақ, сенде несие бар ма? Карта бар. А, түсінікті. Яғни карта бар, ода қазір ішінде жоқ, оны ақша да жоқ десең де. Просто карта бар, алғанмын да, просто сомен киімге, киім-кешекке сондайға. Түсінікті. Ол да енді бір несең бір тұр ғой. Иә. Яғни екеуінде деген несе. Енді айтып тұрмын ғой, қазір несесі жоқ адам енді бір саусақпен санарлық шығар шынымен де. Мен несе алмаймын деп ойлаймын да, бірақ бір алып жауап тастағаннан кейін қайтадан ұсыныс түседі ғой осындай деген сияқты. Сол кезде ойланып бәрібір жаба алатынды білетін болғаннан кейін ол бір қомақты ақша емес қой, қомақты бір миллиондап төлейтін айна ондай. Ал бір тойға енді жаңа өзің айтып жатсың ғой, несеге жасау керек деп, қанша теңге кетеді деп ойлайсың несе? Минимум 1 миллион шығар деп ойлаймын тойға. Енді біздің үйде үлкен 1 миллионға тойым. Минимум деп жатыр, минимум. Соны енді саған түсіндіріп, сол үшін айтып жатыр ғой. Ол 1 миллион өзің де айтып жатсың, жетпейді деп. Ал қазір мысалы 2-3 миллиондап жинап отырған отбасылар, той жасайын деп отырған отбасылар аз деп ойлаймын мен өзім. Негізінде кез келген адам ол кез келген жаңағы жаңа жігіттің қыздың ата-анасы бәрібір де бір несие алатын сияқты мен ойымша. Ол жаңағы ал ажырасып кету, оның бәрі ол екі жастың өзінің бір ортасындағы мәселе. А тойдың орны ол бөлек негізінде. Ну тойдың орны. Міне, тойдың орны бөлек. Қалай сенің жаңа ағайындар жинау ма мақсат ол жерде? Бұл өмірде адам бір-ақ рет өмір сүреді, иә? Және үйленген кезде де бір-ақ рет ажыраспаймын деген ниетпен үйленеді. Кез келген тұрмысқа шыққанда үйленгенде енді сол бір тойыңды сен өзің достарыңа, ағайын туғаныңа ортақтастырып бөліп жаңағыдай қуанышыңды бөлісе алмасаң онда білмеймін бұл жалғанда өмір сүруінде қызығы жоқ шығар деп ойлаймын. Сол қуанышыңды әулетіңнің үлкендерімен мысалы үйде жалпы Құран оқып жіберіп алып өткізіп жібер. Сен болашақта солай өткізейін деп отырсың ба өз тойыңды? Кредит алғанша деймін. Ой Бердақ, кредит алам. Енді бәрі сен сияқты ойламайды ғой. Бәрі сен сияқты ойлайды. 5 миллион кеткенше жалпы деген көзқараспен айтып мен де бір өзімнің ойымды айтып отырмын. Ойым ғой енді. Бірақ біздерде қазақта енді сен сияқты дейсің мені ойымды. Сен сияқты мысалы сенің айтқаныңдай сияқты бір әулеттің үлкендерін, ақсақалдарын шақырып алып бір батасын алып қана үйден бір етін асып қана той жасайтын болса, ертең оның да артынан әңгіме келеді. Ой, мынау баласына той жасап берген жоқ деген сияқты. Ол әңгіменің естімеу үшін де кейбір жандар, мысалы кейбір отбасылар несие алып жасайды. Немесе ол баласына айтпайды ғой, балам кешір бізді, біздің қаржымыз жоқ, той жасамай қояйықшы деп. Ешқандай ата-ана баласына олай айтпайды. Қайта ойбай үйлен, қалай болса да ағайын туған туыс бар, әйтеуір бірдеңе қылып несие алсақ та тойынды өткізіп береміз деп айтады қайғайсыз. Түсінікті. Иә, өмір болғаннан кейін енді әртүрлі жағдай орын алуы мүмкін. Басыңызда несеңіз бола тұрып екінші тойыңызды жасамауыңыз да мүмкін дегендей. Әрине, көрпеңізге қарай көсілер. Сіз ал дәл қазір ТРФМ Қазақстан әуе толқында әдеттегідей шағын жарнама. Жарнамадан кейін қайта тілдесеміз. Бірге болыңыздар. Тұрсам шолақ екен. Бердақ аяқ астынан қазір жырау болып кетеді, енді жыр айтып кетеді деп. Ал ананың қадірін айтай. Тағы жаздым аяулым хат өзіңе. Оқып шықшы, тек жасалма көзіңе. Бір электрик бар жұмыс жасай дейді, Қапшағай қаласында нөмірін жіберіпті. Алдаймыз ба? Давайте алдайық. Тоғырып отыр мені болыңызшы дейді. Менің халім өте жақсы, тамаша. Бердақ, сұрақ, жансаяға хайп үшін ғашық болдың ба дейді? Ғашық болған жоқ қой. Не болды? Симпатия болды. Әйле ғашық? Әйле аға просто түріктің баласы орнынан тұрып кеткеннен соң отырдым. А сымбат? Сымбатқа енді бардың ғой. Қалай барған, неге барған білмеймін, бардым бірақ. Ұнаттың ба? Жоқ. Ене үшін? Үшеуінің ішінде бір жансаяға дейтін азғанда симпатия болған шығар. Қалғандарымен болған жоқ па? Қалғандарымен хайповать еткім келген шығар, сымбатпен мүмкін десең. Елемен емес. Екінші маусымға өзіңе жол ашайын дедің ғой, иә? Жоқ, ондай болған жоқ. Жол ашатын болсам басында келетемін ғой. Балабақшада жұмыс істейтін бір кісінің нөмірін берді. Сол кісіні алдаймыз ба? Кешірім сұраймын. Балабақша ма, әлде электрик пе?
Білмеймін, көп бізде. Тойларда видеокамера түсіретін жігіт бар, Ербол деген. О, соған зондай. Соған хабарласамыз ба? Қиын емес па, 4-5 сағат бір тесікке қарап тұру деп. Ту электрикті алдық. Электрик алдаған қызық сияқты. Мен үйде жалғыз едім. Машина сатайын деп жүр дейді. Солай алдық. Альбинаны әңгімесің ба? Қандай? Электрикті алдықшы. Мен үйде жалғыз едім дейді. Йой, ауыр ғой, оны неше таш? А? Секірсең өлем ба? Йой, ауыр, ауыр, ауыр. Сол, кімді алдайтын болды? Сол, электрик, балабақша, садик. Кімді алдаймыз, кімді? Білмеймін. Да-да-да, кім бар тағы? Машина сатайын деп жүрген бір жігіт бар екен. Қандай машина екен машинасы? Жазбапты. Сұрайықшы, звондайық саған. Маған ұшатын машина керек. Видеокамераны онда істеберек ер болды. Кішкене өзімізге жақын тема ғой, қалай алдасаң да болады. Ұшатын не керек деп ойлап қой. Давайте. Машина. Пробкада тұрып шаршап кеттім деп. Өмірден түңіліп кеттім деп па? Ұша ма сені, ұшатынды сатып аламын деп. Қанаты бар ма деп. Мен ойымша жанағындай бар ғой. Ел алдында жүрген жандарды алдауға болады сияқты танымал жұлдыздардан. Иә. Әрине. Болашақта. Жана алды ғой, мен алмай ма деп едім телефон тұтқасын, бірақ соңына дейін алдай алмай қалдық. Жан, видеографты алдайын деді ғой. Иә. Аша ханымды алдайынса. Әлде не деп? Ол кісі біледі. Ол кісі біледі, сторис салған, бізді тыңдап отырғаныш. Біледі. Солай ма? Иә. Сендер де тыңдадыңдар ғой, сол сияқты ғой. Бөтегіме алдайды. Ербол деген жігітті алдай берек, жаңа тойда видео түсіретін. Иә. Бүгін кешке той. Операторым бағана гулянкада, короче, құлақ қалтын шыбапты, мас дейміз бе әлі? Иә. Сөйтіп алдаймыз, а? Сөйтейік. Мен типа жігіттің әпкесі болайын онда. Иә. Жігіттің әпкесі болайын. Камера жоқ, камерасы керек. Сонымен достар, енді әзілімізді барынша жарастыруға тырысудамыз, және дәл қазір Ербол есімді бір тыңдарманымызбен жарастырып көрейік, иә. Бұл кісі тойда видеокамераға түсіретін жігіт екен. Былайша айтқанда, оператор қызметінде таспа ер дейміз қазақша, сол кісіге хабарласу үстіндеміз. Өзімізше бір ойластырғанымыз бар. Бүгін той және де күндіз осы жастардың гулянкасындағы операторымыз мас болып қалды. Мас болып құлап қалды. Сонымен енді бүлдіріп жатыр, соған оператор керек. Бізге басқа оператор керек болып жатыр. Қалай түсірсің деп ізірайынсың. Алло, Ербол балам. Алло, амансың ба? Аман. Айналайын, Ербол, бізге бүгінге тойға срочно оператор керек болып жатыр балам. Ой, мен бүгін ауылда емеспін ғой, ғой. Енді қайдасың? Темірлан жақта жүрем бүгін. О, енді не істедік? Біздікі мыналар бүгін анау тойға той деп тұрмын ғой. Ой, не деушеден жастардың гулянка дей ма? Соған барған, сосын анау түсірген оператор баланы шықызбей ма мыналар, бас істемейді. Мен үйленіп жатқандай соны ойласа болады ғой. Енді ана удай ма, кешке не істеймін мен тойды? Қаяқта тұрады? Қаяқта тұрғанда ресторанда болады. Шымкентте ма? Иә. Жасминда болады. Ой, бұ, енді не істедім мен, қайттым енді. Қазір бір камераның сөйлесіп көрінді, ауылда бір камера бар еді, бос. Мхм. Өз барып түсіріп береді. Мхм. О, қанша алатынын білмедім бірақ. Досың ба сенің? Иә. Досың болса айтсай, тегін түсіріп берсін деп, ода тұрған не бар? Тегін? Иә. Досың екен. Мен сіз танимын ба? Иә, иә, иә. Жарайды енді, өзімізше енді қанша сұрайсың ау? Атыңыз кім? Жазира апаң. Кім? Жазира апаң. Сайлы Гүлдің ең үлкен әпкесі. Есіме түсіре алмайсың.
Ой, өстейсіндер қосылай, әйтеуір өздеріне бір ақша емес тегін десе сөйтіп. Жарайды енді, қанша сұрайсың өзің? Білмеймін, жаңа жігітке хабарласып көрейінші қазір. Жоқ, өзің ставкаң қандай еді, балам? Мен ставкам 10 мың ғой, әпше. 10 мың ба? 10 мың 5 мыңға келісіп бер. Сен сонда 10 мың теңгеге айналайын, ана 4-5 сағат бойы бір теске қарап тұра бересің ба? Аха. Анау, қалт өрте етіп, ертең ішке түрмейсіндер ма? А, камераны записқа қойып, бір планда тұрып, өздерің арғарай билеп тойдың, камераның сыртында ішіп-жеп жүрмеңдер. Ят болады. Эй, мен енді басына өткеннен кейін айтып атырмын да? Ондайды көрмесем айтпаймын ғой. Көргеннен кейін айтып атырмын. Ана бізде тос сөйлейді деген кезде камераны ортаға қойып қойды ғой операторлар. Сөйтеді де записті қояды да, ана бір кнопкасын, қызыл кнопкасын басады да, өзі кетіп қалады. Қарап отсаң, ана құдалардың столында отырып алып ет жеп отырады ғой әуелі. Құдаларға ты кто такой, подвинься деп. Кім? Ой-ой, жешең немене құдаларға ары тұр деп алдындағы тамағын тартып жей ме не? Ой-ой, ят қой алдағын енді өтірік сияқты маған. Өтірік айтып тұрсың ау сен. Ассалаумалейкум, брат. Ассалаумалейкум, брат. Брат, бізге срочно оператор керек болады, мына жақта операторымыз жаңа ішіп алып қуып кетті мына жерде ше. Мына балдар мына жақта ұрып ұрып тұрса да, оны просто маған срочно оператор керек, менің тойым болып жатыр просто мына жерде. Сен алдында әпшең көрген екен сен бір тойда. Сол жақсы сурет, жақсы сурет деп жұмыстарын көрген, сол қазір срочно керек болып жатыр. Мен қазір қолым тимейді, мен бүгін ош қолым тимейді де, басқа бала тауып бердің, тауып берейін. Брат, жаңа ставка қанша деп жатыр еді әпше? 10 мың теңге. 20 мың беремін, келші. Қазір срочно маған керек, осы түсіру керек просто. Мен адам өмірінде бір ақ рет үйленеді, 5 миллион кредит алып той істеп жатырмын бар ғой. Сендер түсінбейсіңдер ғой, оны мен ғой қораға кіріп жатқан. Уақытыңыз жоқ па? Ал ойын ойнауға уақытыңыз бар ма қазір? Жоқ, ойын ойнауға уақытым жоқ. Ереке, ассалаумалейкум. Бұл сізге жаңа қоңырау салып жатқан Ретро FM-нен. Қалаулы әңгіме. Алдау операциясының құрбаны болып отырсыз қазір. Қуатын әпшеңіз ол Альбина, қуатын кеу бала ол Бердақ. Алло. Ербол. Ербол шошып кетті ғой. Шошып кеттіңіз ғой деймін, иә? А, түсіндіңіз бе? Енді дауысыңыз шығарып қойсаңызшы. Сізді күнде алдайтын сияқты бір эмоция жоқ қой. Жоқ, мен күніге алданғанда тура тосыннан бір дауысыңыз біреуге ұқсап кетті де, әлгі ғой жеңген бар еді. Иә, солмын ғой енді. Темірланда. Иә, иә, иә. Ана құдалардың бәрін қуып жіберіп барып алдындағы беш бармақты тартып жейтін ба? Иә, иә. Иә, иә, дәл өзімін ғой. Сонымен дәл қазір мен ана... Ретро-ФМ-де отырғам ғой ана студияда. Иә. Сонымен сенімен ойын ойнасам деп отырмын қазір. Біз кеше мында пауэрбанк жасырғанбыз. Түсінбедім. Пауэрбанк жасырғанбыз, анау қалтаға салатын зарядка бар ғой. Иә. Соны жасырғанбыз. Соны қайда жасырдық деп ойлайсың? Қалтаға салып жүретін зарядка шықты ма? Иә, иә, иә. Кімді қайда жасырғанбыз? Іш киіміңіздің ішіне тықтырып қойдыңыз ба? Кепшеңізге сап қойдыңыз ба? Білмеймін ғой. Шеңге деп жатыр ғой, шеңшең деп жатыр. Ол көрінетін жерде тұрса қасыңыздағы алып көрер еді ғой. Деп па? Сонымен енді бір жауабыңды айт енді, Ербол, болмайды. Сол, мен жауабым сол. Іш киімнің ішіне жасырып қойды дейсің ба? Көрейік. Әй, көзде тұр екен ғой, машинасының багажнигінде жатыр екен ғой. Таппадың, таппадың енді. Өзіміз жасыруымыз керек енді, қайда жасырсаң болады оны? Мен ба? Иә. Мен өзім іштеңені жасырмаймын былайша. Көзім көрінетін жерге қоя салам. Қай жерге? Қай жерге мысалы, столдың үстіне, терезенің алдына. Мен смарт сағатын терезенің алдында жасырдым деп айтасаңызшы онда. Иә. Иә емес, айтыңыз толыққанды. Не деп айтайын?
Мен смарт сағатын терезен алдына жасырдым. Мен терезен алдына жасырып қойдым. Терезен алдына. Жоқ, басынан бастап айтыңыз, смарт сағатын деп мен... Мен смарт сағатын терезенің алдына жасырып қойдым деп айтыңызшы. Я, Ербол, тездетес па, уақытым шектеулі? Мен уақытым қолын тимей атырет, кейін қала ойнек шымағыма. Қазір енді айта саңызшы енді. Смарт сағатын терезен алдына жасырдым деп. Жәрет, енді алдындағысы болды ғой емес, сол жауабымен ертең өзге де тыңдармандарымызды ойнатамыз деген ойдамыз. Сонымен бүгінгі біздің алдау операциялары енді 100% мен есептейтін болсақ, шамамен бір 70%-ға дейін болады деп ойлаймын. Көңілдеріңнен шықты ма? Мына кісі бар ғой, Дакансаға дейін бар ғой, жаңа жасырғанға дейін не қып келатқан, алданып келді, уже менің дауысым қосылғаннан кейін потеря болып қалды. Шынымен жеңгем деп тұрады да ол. Иә. Ол оған дейін бір жеңгеме ұқсап кеттіңіз дейді, солай жеңге соп сөйлесе беруім керек еді, алдында да бір келіншекпен жүріп сөйлескен кезде айтып еді, біраз құпияларын айтып қойған еді деп. Жарайды, ештеңе етпейді. Гүлшат, енді осымен біздің 2 сағатқа жалғасқан жұмысымыз аяқталды. Иә, тез аяқталып қалды негізі. Үлгермедің бе? Біраз нәрсені айтайын деп едің, болмады ма? Ерекеңе қосылайын ба деген, үлгермей қалдым ғой. Жарайды, ертеңде уақыт бар. Ертең, достар, сәрсенбінің сәтті күні, кешкі сағат 4-те Батыс Қазақстан облысы бойынша деп айтып қойын. Ол жақта сағат қандай еді, Гүлшат? 3-те. Білет. Батыс Қазақстан бойынша сағат 3-те, Астана уақыты, яғни Нұрсұлтан қаласы бойынша сағат 4-те. 16:00-де. Иә. Қалаулы әңгіме дәл осы Ретрофом Қазақстан әуе толқынында және қалаулым шоу парақшасында сіздерді асыға күтетін боламыз. Бүгін өздеріңізбен бірге болған Бердақ және де Гүлшат және мен Альбина Асхатқызы эфирде амандықпен тілдескенше дейміз. Ата-анамыз аман, бауырларымыз, бүтін балақаларымыз сау болсын. Ертең бізді қосуға, біздің қатарымызға қосылуды ұмытпаңыздар, достар. Ертеңге дейін аман сау болыңыздар дейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сонымен достар, біздің радиодағы жұмысымыз бітті. Радиода ғана емес, айтпақшы. Ютубта да. Жалпы жұмысымыз біткен екен ғой деп. Өздеріңізбен қоштасамыз, бірге болған әрқайсыңызға мың алғыс. Дәл қазір біз енді жолданған нөмірлерін бәрін тіркеп аламыз. Ыңғай келгенше ертең барлығын рет-ретімен алдайтын боламыз. Бүгін 2-1 тақырымыз көтерілді. Енді өзіңіз керек жерін өзіңіз түртіп аласыз деген ойдамыз. Ертең де тақырыптар болады. Сондықтан да қапы қалып қойып жүрмеңіздер. Ертеңге дейін дейміз, аман сау болыңыздар. Сау, саламатта болыңыздар.